Assalamu alaikum. Сиздермен бирге шектелме подкасты, ал подкаст жүргүзүүчү мен Мадияр Бекентайұлы. Жалпы подкастыбыздын аты шектелме деп аталган мен бизде бир шектүү бар. Бул биздин конактарыбызга катысты. Жалпы осы подкаст кезинде барынша тек казак тилинде сүйлөө, башка тилдердеги кээбир терминдерди колдонсо болот, бирок көбүнесе өзүбүздүн казак тилимизде, ана тилимизде осы подкастыбызды өткүзүү. Ал енді бүгін бізде кезекті шығарылымның қонағы Қуаныш Ермахан Мырза және де Абдулхафиз бауырымыз. Жалпы Қуаныш Ермахан Мырзан таныстырып өтетін болсам, менің білуімше бұл кісі еркектерге қатысты кезгеген тақырыпта эксперт. Бұл енді сіздер білмесеңіздер де, мына көп жастар арасында танымал болған Давид Лазба, одан кейін Арсен Маркарян, одан кейін мынау Шакир Бабаев сияқты, мынау СНГ-де, мына ТМД елдерінде танымал болып жүрген блогерлер. Міне, соның қазақша нұсқасы десек те болады, немесе сол кісілер насихаттап жүрген керемет нәрселерді қазақ тілінде насихаттап жүрген Қуаныш Ермахан бауырымыз, қош келдіңіз. Жалпы өзіңізді мынау көрермендерге жақсылап бір таныстырып кетсеңіз. Әрине. Ассаламу алейкум ағайындар. Мынандай керемет подкастқа шақырғандарыңызға шексіз алғыс айтам. Сізге де рахмет. Ой, мен бөлісу керек негізі бұл нәрсені. Бұрыннан бері осы нетті қылып жүрген нәрсе еді. Бүгін сәті түскен екен. Есім Қуаныш Ермахан, жаңа айтып кеткендей, бір еркектердің эксперті, психолог деп өзімді бір ол айта алмаймын. Ондай дәрежеге шыққым деп ойламаймын. Бірақ дегенмен де 6 жыл осы салада жүргеннен кейін жалпы бойдақ жігіттерге, мен өзім бойдақ болғаннан кейін әлі үйленген, тұрмыс құрған қыз келіншектерге, жігіттерге мен сөзім әлі өтеді деп бір моральный өзімді ондай санамаймын әлі ондай айтуға. Дегенмен жастарға, өзімнен кішілерге, бойдақтарға немесе үйленуге ниет қылып жүрген ағайындарға осы мәселеде бір ақыл кеңеспен бөлісіп жүрмін. Өйткені бұл салада 6 жыл жаңа айтқандай зерттедік, яғни адамның, еркектің табиғаты, әйел адамның психологиясы дегендей осы мәселелердің бәрін батыстың ғылымы мен біздің қазақтың менталитетінің екеуінің ортасынан былай ешқандай құрастырып микс жасай алдық. Өйткені батыстағы көп білімдерді қазір алып жатыр, жаңа айтқандай Арсен Маркарян, Шакир Бабаев деген кісілердің білімдері өте керемет, бірақ олардың менталитеті, олардың үйретіп жүрген нәрсесі көбінде біздің қазақшылыққа келмей қалады көбінде. Сондықтан соны керегін алып, керек емесін былай қашқанда шығарып, ерте ортасынан қосып, микс қылып, біздің қазақтың менталитетіне, қазақтың жігіттеріне, қыздарына өтетіндей бір тақырыптарды насихаттап жүрміз. Сондықтан осы салада жүрмін. Енді эксперттің жаңағыдай психологпын деп айта алмаймын. Дегенмен де бір кісідей осы тақырыптарда сөз қозғауға бір моральный құқығым бар деп ойлаймын. Сондықтан енді жалпы сіз айтып жатсыз, иә, осы саланы мен 6 жыл зерттедім деп, иә. 6 жыл бойы осы салада зерттеу жұмыстарын жүргіздіңіз. Сіз сол сала бойынша білім алдыңыз ба жалпы? Бұл енді бір нақты бір сала емес қой, иә. Еркекті зерттеу деген сала немесе әйелді зерттеу деген сала жоқ қой, былай оның оқу жоқ қой былай айтқанда. Бірақ мынау не дейді, отбасылық институт деген нәрсе бар, иә. Бұл нәрсе қазір жоқ болғанымен, бірақ біз енді менің істеп жүрген нәрсем осыған ұқсас нәрсе да. Яғни жігіттерді, бойдақ жігіттерді отбасылық өмірге былай айтқанда таза жолмен, адал жолмен жаңағыдай былғамай, бүрінбей, сүрінбей, яғни денсаулығын да психологиясын да аман сау алып келу мақсат. Яғни сіздің айтқыңыз келгені, қазіргі заманда еркектің нағыз бейнесін құрастыруға бір үлес қосу, иә. иә. Өйткені бұрынғы біздің ата бабаларымызды көп мысал келтіреміз ғой, жаңағы бауыржан атамыз андай болған, жаңағыдай алаштықтар мындай болған деген нәрсені айтамыз, бірақ ол кісілердің көзі жоқ болғанымен бәрібір ол кісілердің біз образын енді көз алдымызда жүрмегеннен кейін біз бәрібір оларды бір алыс әдемі образ деп қалыптастырамыз да, бірақ соған жете алмаймыз. Ал бірақ қазіргі 21-ші ғасыр енді осындай болғаннан кейін жылтыр әртүрлі нәрсе адамды азғырады, әртүрлі ақпарат ағып жатқаннан кейін еркек адамның образы бұзылып кеткен да. Яғни білмейді, бір күні мынандай болу керек деген сияқты бір қарасаң басқаша бір образ шығып тұрады. Осындай да болғанда болады екен ғой деген сияқты, яғни бір кинодан көреді да сондай бір ми батпақ шатасып жатқан кезде осының ортасын ұстап, яғни бір осы бір аталарымыздың образын барынша жеткізе алу жігіттерге, яғни қазақтық образ. Өйткені бізде ол бар ғой ондай образ. Біз бір айдаладан бір шетелдегі жаңағы біреудің образына қарағаннан гөрі, қызыққаннан гөрі Голливудтың, яғни біздің аталарымыздың образын насихаттайтын болсақ, бірақ соны тек қана ол осындай кісі болған деп емес, соны көрсете алсақ. Өйткені практикамен ғана келетін нәрсе де. Мынау ресейде танымал бір үлкен қария кісі бар. Ол кісі өзінің инстаграм парақшасында космопсихолог деп ат қойған өзіне. Жалпы білуіңіз керек, егер де осы салада жүрген болсаңыз. Жалпы сол кісі айтады, сол кісінің бір өзінің жігіттерге арналған курсы, жаңағыдай сабақтары бар да. Ол сабақтың атауы бабалар рухы екен.
Яғни сол адамды ер адамдардың бойындағы бабалардың рухын ояту дейді. Сіздің мына жаңа айтып отырсыз, бабалар бейнесі арқылы жастарымыздың көзін ашу, еркектік қасиетін ояту деп, иә. Енді қараңыз, бұл қазақтың қанында жалпы нағыз еркектік деген нәрсе бар ғой. Қанда сақталған нәрсе. Біздің қазақтың әрбір жігітінің бойында намыс бар негізінде. Жалпы бірақ сол намыстың оянуына не нәрсе кедергі? Мен осы тақырыпты қатты зерттеген кезде, қазір алысқа кетіп қалуымыз мүмкін, бірақ дегенмен қысқаша айтқан кезде, мынау не деп айтады, бізден бұрынғы қазір 100 жыл бұрынғы алатын болсақ, 100 жыл бұрынғы еркектерді жалпы қазақ емес, жалпы еркек адамдарды алатын болсақ, еркекті жалпы еркек ететін нәрсе гормон деп айтады ғой, тестостерон гормон деп айтады да. Яғни бұны енді медик ғалымдары олар өте жақсы біледі, өйткені шынында да еркектің бойында осы тестостерон гормоны азайған сайын оның қанша жерде ол жақсы әке болуы мүмкін, ол жақсы жағдай жар болуы мүмкін, жақсы дос болуы мүмкін, жақсы жұмысшы еркек бәрі болуы мүмкін, бірақ жақсы еркек болмайды дейді. Егер оның бойында еркектік тестостерон гормоны төмендейтін болса, енді бұл тестостерон гормоны сол 100 жылмен қазіргі салыстырғанда 70%-ға төмендеп кеткен екен. Яғни сол аталармен, сол замандағы адамдармен біздің қазіргі еркектерді салыстырсақ, 70% біздің гормонымыз төмен. Яғни бұл деген біз шынында да жақсы білімді шығармыз, жақсы бизнес жасайтын шығармыз, жаңа әлемді зерттеп танып отқан шығармыз, бірақ еркектігіміз өліп жатыр күннен күнге. А оны өлтіріп жатқан фактор көп те, қазір жаңа сіздің сұрағыңызға жоқ, ол біздің тамағымыз, біздің мына өмір сүру образымыз, ақпаратты қабылдауымыз, үйдегі тәрбие, айналадағы тәрбие, сосын батыстың идеологиясы, психологиясы кіріп жатқан. Яғни барынша жұмсақ болуға, әйелдерге жағуды үйретуге, енді ол басқа тақырып шығар, бірақ дегенмен осының бәрі бүйтіп бірдей әсер еткен кезде біз өте қатты сондай жұмсақ, майда еркек болып отырмыз да. Ал енді осы тестостерон гормоны дедіңіз, бұл еркектік гормоны, еркекке өте қажетті гормон осы тестостерон, білуімізше. Сол тестостерон гормоны сіздің өміріңізде қандай рөл атқарды? Енді бұны до и после деп жаңа бөледі ғой, дейін кейін дей ма, солай бөледі ғой. Бұл тестостерон гормонын мен өзіме ашқаным бұл ары кетсе бір 2 жыл бұрын шығар. Бұған келгенімше оған дейін мен білген жоқпын бұл нәрсе вообще тема, гормон деген нәрселер бар екен. Енді шет жағасын ескеніміз болмаса, кейін зерттей кесек. Бұл тестостерон гормоны көбі жігіттерімізге хабарласатын, қазір жаңа өзіңіз айтып отқандай лазбаны тыңдайды, басқаны тыңдайды, олардың айтатын көбісі сол тестостерон ғой. И соны тыңдап алады да жаңағыдай, мынаны жесең тестостерон көтеріледі екен, мынаны істесең тестостерон көтеріліп кетеді екен ғой деп ойлайды да. Сөйтіп бізге келген кезде жаңағыдай айтады, тестостерон тез көтеретін жолдар бар ма деген сияқты. Яғни тестостерон тез көтерілсе мен бір өзгеріп кетемін, басқа бір адам болып кетемін деп ойлайды да негізі ше. Ондай нәрсе бар негізі, бірақ егер мен өзіме қарайтын болсам, енді мен тестостеронның былайша айтқанда жаңағыдай табиғи жолмен де көтеріп көргем, и жаңағыдай не дейді анау, искусственный дейді ғой, жаңағыдай жасанды жолмен де өзіме салып, жасанды жолмен де салып көргем. Сондықтан екеуінің разницасы несі, айырмашылығы екі бөлік. Бірақ сенің бойыңда тестостерон гормоны көтерілуінің белгісі сол, сен бұрын істей алмаған, бұрын қорқатын, бұрын дәтің жетпейтін, бұрын біреуге жоқ деп айта алмайтын деген сияқты, яғни сен өзің шекараңның ашылғанын сезесің, яғни еркектігің ашыла бастайды. Яғни бұрын қорқып тұрған нәрсені сен уже қорықпай жасай аласың. Бұрын айта алмай, батылың жетпей, жаңағыдай біреудің алдында төменшіктеп тұратын болсаң, сен тестостероның көтерілген сайын былайша айтқанда еркектігің арта бастайды да, өзіңнің баған құның арта бастай ма, сондай бір белгілер, ең басты белгілер ше. Енді оның белгілері көп негізі, жалпы өмірге әсер ететін белгісі, бірақ бастысы сенің былайша айтқанда еркектігің, шекараң ашылады. Ал енді сіз жаңа айта кеттіңіз, мен жасанды жолмен де табиғи жолмен де тестостеронды көтеруге тырыстым. Жасанды және табиғи жол деген қандай жол? Яғни қалай ол көтеріледі? Одан кейін жаңа тестостеронның көбеюіне де көтерілуіне де мына рухани адамның жан дүниесі әсер ете ме? Ең бірінші тестостеронға әсер ететін нәрсе ол жасанды жолмен көтерсең де табиғи жолмен көтерсең де, егер сенің айналаң, мысалға мен табиғи жолмен тестостеронды көтердім, немесе табиғи жол деген қандай? Табиғи жол ол дұрыс ұйықтау, дұрыс тамақ ішу. Мынау тамақ ішу деген кезде, дұрыс тамақ ішу дегенде ішпеу керек нәрселер бар. Именно тестостеронды бізде түсіретін нәрселер, пластик, пластик қолдану, мысалға газировка деген нәрсе, осыларды тыю арқылы сен энергетика, тамақты дұрыс ұстау, ұйқы, содан кейін айнала. Және міндетті түрде ол жаңағы қазақ атқа отырса, атқа отырған кезде жаңағы тестостерон көтеріледі дейді ғой, содан спорт міндетті түрде. Ең қатты көтеретін ол ат та. Просто атқа барып бір 25 минут атпен шауып келіп, тестостероныңызды атқа дейін тапсырып, содан кейін аттан шауып келгеннен кейін тапсыратын болсаңыз, оның өзінде қандай не болады да, айырмашылық болады. Сондықтан бірақ айтайын деген, тестостерон деген нәрсеге жаңағы көтеру түсіру деп айтасыз ғой, ең бірінші әсер ететін нәрсе ол сіздің айналаңыз. Яғни сіз үшін бір
маңызды болған, сіз үшін құнды болған адамдардың былайша айтқанда сізге көзқарасы сол қатты әсер етеді. Мен қанша жерден дұрыс ұйықтасам да, қанша жерден дұрыс тамақ ішсем де, мен қанша жерден барлық жаңағы жағдайлар жасап, бірақ үйге келген кезде маған балам, әкем қарап, "Ей балам, сен қоя қойшы" демесе, немесе әйелім, "Ай, сенен шығай қоймайды, не істеме қойшы" деп, жай бір осындай сенімсіздік білдіретін болса, мойындамай басса, мойындамаса, ол мен түсіріп жібереді. Мен жаңағы дұрыс ұйқым, оның бәрі маған былайша айтқанда көк тиын болып қалады. Ал егер мен дұрыс ұйықтамасам да, мен жаңағыдай питаниямды, жаңағы тамағым жағын мәселесін реттемеген жағдайдың өзінде, бірақ маған үйіме келгенде әкем қолдау көрсетіп, "Балам, мен саған сенемін", немесе анам, әйелім мойындап тұратын болса, немесе ағайын туыстың алдында бір абыройың болып тұратын болса, "Балаң әке" деп, иә, "балаң саған әке" деп, әкең қарап еліктеп тұрып, саған еліктеп тұратын болса, ол жаңағыдай ешқандай ненің әсерін сақ, сен тесте сұрауға көтеріледі. Яғни бұл рухани жағынан әсер ғой. Өте әсер етеді. Сондықтан бірінші психология дейді ғой, содан кейін бір биология деп айтады, немесе бірінші биология дейді, яғни екеуіне бірдей әсер етуге болады, бірақ мынау миға әсер ету арқылы біз тестостеронды тезірек көбейте аламыз. Мен үшін авторитет болған, мен үшін бір үлкен тұлға келіп маған айтып, "Бауырым, сен мына істеп жүрген ісің дұрыс, мен саған қолдаймын, мен саған сенемін, тайма осы жолында, мен сені бақылап жүрмін" десе, сол маған бір жылға жетеді менің тестостеронымды ұстап тұруға да. Солай екен ғой, иә. Ал егер сондай адам келіп мені түсіріп тастайтын болса, ол маған қанша жерде мен жаңағы дұрыс тамақ ішіп, дұрыс питание жасап, дұрыс ұйықтасам да, ол маған кері әсер етуі мүмкін. Сондықтан бірінші әсер ететін нәрсе ол рухани, жаңағыдай поддержка дейді ғой. Менің естуім бойынша, жалпы қазір біз тестостеронға әсер ететін тағамдарды жесек те, біздің организміміз, қазіргі мына ішкі ағзамыз дейді, әртүрлі қоқыстарға толып қалған, бітеліп қалған дейді. Яғни сол тамақтан жаңағы тестостерон сияқты керемет пайдалы нәрселерді алатын біздің жаңағы ағзамыздағы көптеген саңылаулар бітеліп қалған дейді, иә. Сондықтан да қазіргі кезде көбірек тиімді жаңағыдай витаминдер ішу, немесе жаңағы әртүрлі тамаққа қосатын қоспалар бар ғой, иә, бады деп айтады, иә. Соны ішу жаңағыдай көбірек пайдалырақ болады екен, өйткені ол тезірек сіңеді дейді қанға. Ал енді тамақтан жаңағы ол бірінші ол пайдалы нәрсені алам дегенше, ол ана сенің ағзаң оған күші жетпей қалуы мүмкін, өйткені біз әртүрлі газировка ішеміз, неше түрлі лас ауаны жұтамыз, иә. Соның барлығы әсерінен біздің саңылауларымыз бітеліп қалған екен, жаңағы тамақтан алатын пайдалы нәрселерді игеріп отыратын. Бірінші, егер шынында да барлық тамақтан витаминді алу үшін дейді да, енді жақында ғана осы тақырыпты естідім, жалпы БАД ішсеңіз де, не ішсеңіз де сізге пайдасы болмайды екен. Яғни пайдасы болады белгілі дәрежеде ғана, әсері аз болады, өйткені адам денесінде паразиттер көп болатын болса. Паразиттер, ол қандай паразиттер? Біздің денемізде паразит бар ғой, жалпы адам денесінде барлығында паразит бар ғой. Енді мына жерде ол сөздің ұяты жоқ дейді. Кішкентай кезімізде ана балалар несі үлкен дәретке шыққанда қарасаңыз майда аппақ жүреді ғой, құрттар. Солар кейде ойлаймыз ғой, біз үлкейген кезде ол бізде жоқ болып кетті, бізде кетіп қалды. Ол ағзамыз өмір сүреді. Иә, ол біздің ағзамызды жүреткен. Яғни біз жаңағы БАД ішіп, әртүрлі жаңағы витаминді тамақтар қолданғанымен сол іштегі құрттар кетпесе ол пайдасы жоқ болады дейді. Ол біз сол құрттарды ғана тамақтандырып жатқан боламыз да. Яғни біздің еркектігіміз емес, ана іштегі құрттарды, іштегі құрттарға еркектікке көбейіп, соларға сен жұмыс істеп жатсың да. Яғни сен организм соларды ең пайдасын солар алады екен деп естідім. Сондықтан бірінші кезекте жаңағы организмді тазалау керек. Қалай тазалаймыз? Енді оны аптекада бір нелер бар, жаңағыдай дәріханаларда сататын дәрі, бірақ оны дәрігерлердің нұсқауымен, иә, міндетті түрде емес, рұқсат берілген алып бір рет қолданып, айына бір рет ең болмаса соны тазалап барып, сіз сондай ішіп тұру керек болсаңыз, сізге әсері көп болады. Яғни сіз витаминдерді өзіңізге жақсы аласыз да. Мен мысалы цинк деген білесіз ғой, БАД қоспа. Соны ішіп бастаған кезде менде шашым ақ болатын. Сол шашымда ақтар қарая бастады біріншіден. Екіншіден менде мынау тырнақ, сақалдың өсуі тез болып кетті, мынау цинкті ішкеннен бастап. Оның да әсері мына тестостеронға бар ғой, иә. Цинк өте көп береді деп естігенмін. Иә, жалпы шаштың өсуі, мынау ненің, сақалдың, яғни дененің осындай түкті тез болуы ол тестостеронның әсерінен болады. Яғни цинк ол әсері бар. Әсері бар, иә. Енді тағы бір сұрақ сіздерге. Мынау ер баласы кішкентай кезінен әйелдердің арасында өссе, оның әсері қандай ертең еркек болуына? Кедергі келтіре ма? Өте қатты әсері бар деп айтады. Негізі біз өзімізде былай қараймыз ғой, байқасаңыз жалпы анау кішкентай кезінен өскен балалармен
Бул бир бөлөк да. Содан кийин университетте окуйтун, немесе коллежге түшкөн кезде болот аудиторияда тек гана кыздар менен бир жигиттер окуйт. Немесе ошондой коллективдин ичинде тек гана бир жигит гана болот, калган баары кыздар. Алты кыздын ичинде бир ул. Алты кыздын ичинде бир ул деген сыяктуу ошондой болот. Типти жана кичкентай бала кезинен өскөнүн алмайк коёк, бир жыл, эки жыл кыздардын арасында жумуш деген адам, немесе окууда аудиторияда кыздар менен жүргөн жигиттин мүнөзү өзгөрө баштайт. Уже өткөн казакта айтат го, жылкы менен эсектин неси корасы бирге болсо мүнөзү ұқсас келеді деген сияқты. Сол сияқты біз ана әйел мен еркек жалғыз қалған кезде әйел адам бәрібір жеңіп кетеді екен ғой еркекті. Әйел адам ше. Әйел адамның несі жаңағы қалауы еркек адам жеңіп кетеді екен. Бәрібір сен қанша жерден батыр бол, қанша жерден мықты бол, тестостероның атқылап үйге келген кезде, бірақ әйеліңмен жалғыз қалған кезде түнгі молдан дем күш дегендей, ол бәрібір өзіңді алып қояды да, әйел адам жеңіп қояды да. Сен психологически да, морально да басып қояды. Сен әйел адаммен еркек сияқты ерегістеп төбелесе алмайсың ғой, сен оны физик күш көрсете алмайсың. Бәрібір сен оның алдында әлсізсің да, сондықтан ол сенің тестостероныңды бәрібір басады дейді. Сол сияқты кішкентай баламен көп болу еркек адам иә, мысалы өзінің баласымен еркелету, яғни ол да әйелдік гормонды бөледі ғой. Балаға сен жаңағыдай мейірімді төгесің, құшақтайсың, сүйесің, яғни ол жерде тестостерон жоқ та. Одан кейін жаңағы мысықтармен, иттермен жаңағыдай көп болса дейді та, мысалы оларды да сен жаңағы мейірімді төгесің, ол жаман нәрсе емес, бірақ ол сен просто еркек жаңағы тестостеронды түсіретін нәрсе, белгілі дәрежеде ол саған әсер етеді. Ал байқасаңыз мынау мен мысал келтіремін ғой, үнемі кавказдықтар иә, Хабиб мысалы бәріміз білеміз ғой, Хабибтің несін аудиториясын қарасаңыз, олардың даже мына инстаграмның өзін зерттеп қарасаңыздар, мүлдем қыз жоқ, әйел адам жоқ. Әйел адам аз бар болса да, енді түсіп қалғандар болмаса, жалпы әйелмен бір жерде, мысалы біз білмейміз Хабибтің әйелі қандай екенін, білмейміз. Бірақ біздің мысалы қай спортсменнің қарасаңыз да әйелін білесіз. Бар ол суретімен түскен, әйелмен жүр, әйел арқылы да танисың да кейде. Сондықтан бұл жаман деп айтып отырған жоқпын, бірақ кавказдықтар біздерге қараған, егер біздің қазақтың жігіттерімен салыстырмаса қарағанда, тестостероны мықты, өйткені олардың түрлерінен де, олардың өмір сүру образынан да, олардың жаңағы қалыптасқан менталитеттерінде де бәрібір әйел адамның өзінің орны бар, еркектің өзінің орны бар да. Сондықтан ол бір оларда мәдениеттік сондай менталитет қалыптасып қалған, сондықтан олардың еркектігін арттыруына көп жұмыс жасалады бәрібір бала кезінен бастап ше. Бала кезінен оларды спортқа береді, сол жерде дайындайды. Еркектің арасында өскеннен кейін олардың тестостерон жоғары болады. Ал енді біздер бала кезден жағдай, енді әртүрлі жағдай болады. Қазір ажырасу тем более көп болғаннан кейін жаңағы кішкентай кезде анасының қолынан өседі, анасымен қалады, немесе жаңағыдай қыздардың артасында өскен балалардың енді сіз ойлай беріңіз қалай әсері болады да олардың. Сол үшін қазақта кезінде қыз бен баланы бөлек ойнатқан екен. Иә, қыз баламен бірге ойнамайды екен. Сондай нәрсе болған екен біздің қазақтың тарихында. Одан кейін мына бір нәрсе айтып кеткім келеді, жаңа айтып жатсыз ғой, мына кавказдықтардың жалпы тестостероны біздің қазақтарға қарағанда көбірек. Неге? Мен де бір нәрсе естідім жақында, бұны бір үлкен ғалым кісі айтқан, сол әңгіме арасында айтып отырды. Мынау неге Ресейдің қоластында бола тұра ма татарлар орыстанып кетті тым қатты, тіпті олардың түрін мына орыстардан ажырата алмайсың дейді. Өйткені олар гені мына кавказдықтар сияқты емес дейді. Мына кавказдықтардың гені өте мықты дейді. Яғни олар қанша бодандықта болса да, қанша мына Ресеймен бірігіп бір елдің астында өмір сүріп жатса да, олар өзінің тілін сақтап қалды, салтын сақтап қалды және өздерінің мына ұлттық рухын сақтап қалды дейді. Яғни сіздің айтып отқаныңызға осы тұста келісемін дегім келеді да. Одан кейін мына нәрсе, жалпы сіз айтып отырсыз жаңа, қазақтың жігіттері жаңағыдай әйел спортшыларын қарасаң әйелін білеміз деп. Бірақ мен мысалы Шавкат Рахмоновты білесіз иә, жаңа жақында аралас жекпе-жектен үлкен мынау белестерге шығып жүрген. Одан кейін Асу Алмабаев деген қазақтың мықты жігіттері бар. Міне осы жігіттердің мен инстаграм әлеуметтік желісіне қарасам да, қай әлеуметтік желісіне қарасам да, бұл жігіттер мүлде әйелдерін көрсетпейді. Яғни сіз айтқан Хабиб сияқты үлгі келтірген, олар да мен ойлаймын тестостероны көп жігіттер сияқты. Бұл жерде әйелін көрсетпеу мәселесіне келгенде ол тестостерон емес, енді басқа нәрсе ма? Шариғаттың шеңбері деп ойлаймын. Шариғаттың шеңбері, ол кісілердің көбісі намаз оқиды. Намаз оқығаннан кейін осы ислам шеңберінде жүргеннен кейін ол нәрсені дұрыс көрмейді. Жалпы ол дұрыс емес негізінде. Сондықтан ол сол шеңберде деп ойлаймын. Ол тестостеронның әсері бар шығар, бірақ көбінде сол шеңберде. Ал енді әйелін көрсетіп жүріп те намаз оқып жүрген жігіттер бар ғой, деп айтуым мүмкін ол жерде. Олар не сонда тестостерон аз ба, или олар не жаңағыдай шариғат шеңберінен асып кетті ма деген. Енді әркім ол өз жағы біледі ғой, біз араласа алмаймыз. Бірақ осындай. Мына сіз тестостерон тақырыбынан ауытқымай, осы тестостероны әртүрлі адамдардың айырмашылығы қандай? Мысалы біреудікі биік болса, біреуінікі төмен, иә, біреуінікі орташа. Оны қалай байқауға болады? Мына сырт бейнесіне қарап. Сырт бейнесіне қарап енді қатты байқала алмайсыз, өйткені
оны жаңадай спорт залдарга барсаңыз, көбүсүн тестостерон деген нерсени ойлаган кезде баары ойлойт, ол бир үлкен жаңа денес накачанный бир жаңадай міндетті түрде спортпен байланыстырат та. Негизи ол ойлойм. Я, қорқпайды, жаңадай батыр деп. Я, ол белгилүү дәрежеде тестостерон ғой, бірақ тестостеронның аз көптігі бір қарап адамға біліп қою енді қиындау. Енді бір андай енді сол тақырып зерттеп тастаған бір эксперт болмасаң, алдыңнан жаңа қанша бір қағаздарды өткізген адамды көргеннен танитын. Көргеннен танитынды. Бірақ тестостеронның енді біз енді осы тақырыпты қарап жүргеннен шамалап біле аламыз адамға қарап, өйткені оның жаңағыдай біріншіден оның көз жанарынан білінеді. Екінші от жанып тұра ма қалай? Яғни қорқпайды, қорқыныш жоқ, тік қарай алады, рухты, яғни бір сес мысы басып тұрады болады. Екіншіден оның дене қалпы, яғни өзін ұстауы. Тестостеронның әсері ол бірінші кезекте жаңағыдай мынау айтады ғой, адамның денесінде ең жаңағы орысша айтқанда уязвимый дейтін дейді қазақша, жаңағыдай ең бір әлсіз жерлер болды ғой, мойын деген сияқты, мынау көкірек, дене дегендей. Осы нәрсені көбінде адамдар, былай енді қорқақ адамдар немесе жаңағы ұяңдау адамдар, сондай тестостерон әлсіз адам, аз адамдар дейік, солар барынша жабып жүруге тырысады да, жабылып отырады, отырған кезде де былай қысылып отырады, үлкен орындықтың өзінде шетіне кеп отырып алады мысалға да, барынша былай аяғын жинап отырады, кепкасын басып киеді немесе жағасын көтеріп алатын жігіттер, олар сыртынан қарағанда ойлауы мүмкін мына бір бандиттің образында жүрген жігіт сияқты деп бүйтіп көтеріп алып жаңағы бүйтіп жүрген, ол негізі ол барынша жасырынып жүр да, негізіше жасырынып жүр, ол керісінше тестостеронның азығы, яғни ол қоғамнан қорқатын адамның белгісі да. Барынша ашық жүру деген нәрсе осы, міне мынау жаңағы айтқандай ашық жерлерді ашық көрсету, яғни иықты тіке ұстау, отырған кезде барынша ашық позада отыру, бұл адамның жаңағыдай тестостеронның белгісі. Яғни содан кейін енді дауыстан білінеді, жаңа беттің түктерінен білінеді дегендей, енді еркек адам болатын болсақ та солай, әйел адамдарда да тестостерон көп болса осы белгілер болады. Солай мұрты өсіп кетуі мүмкін деп қойсын, дауысы жуан болады дегендей да, өте дауыс айқайлағанда адам қорқытатындай қараған кезде сесті әйелдер болады, мұсы басады дегендей, мұсы басып тұрады. Енді осы тұста Хафиз бауырым отыр ғой, енді Хафиз саған сұрақ, жалпы исламдағы, ислам дініндегі ер адамның нағыз бейнесі қандай болу керек? Соны айта кетсең, хадиспен болсын, аятпен болсын, анау бір аят бар емес пе, ер адам әйел адамның несі, әйел адамға басшы ма, қалай, сондай бір аят бар. Осыны қалай түсінуге болады, сол жағын айтып кетсең түсіндіріп. Ар-ражулун қауамуна аля ниса деген Құранда аят бар, Алла тағала айтады, еркек адам әйелдерге олар басшы дейді. Ал мысалы осы туралы Арман Қуанышбаев ұстазымыз бір жақсы мысал келтірген да, еркектің жаратылысы не деп біз зерттейтін болсақ, топырақ, Адам алейхиссалам топырақтан жаратылған. Әйел адам дейтін жаратылған десең, еркектің қабырғасынан жаратылған деп айтады. А енді жер төзімді ма, әлде ет төзімді ма? Яғни қабырғаның еті төзімді. Қабырғаның еті, ол қайсы төзімді сынаққа? Топырақ төзімді. Көп нәрсеге ол шыдайды. Ал әйел адам ол ет. Ет нәрсе, ол сасиды. Бір күн тұрса, екі күн тұрса, үш күн тұрса, ол сасып кетеді. А сен оны не істейсің? Оны тұз себесінде ең мұздай, ең суық жерге апарасың, жасырасың. Ал еркек адамның бұл жердегі айтылып жатқан бірінші ережесі, еркек адам еркек болуымен ол әйел адам қорғау керек. Қорғағанда ол басына орамалын, кимешегін, үстіне көйлегін кигізіп қою керек. Одан кейін ол жаңа айтып жатқан тестостерон деген нәрсе өзі атылып тұрады, өз сыртынан көрініп тұрады. Біздің Абдулғаппар ұстазымыз керемет айтады, көшеде қарасаң бандит болып жүреді, бірақ әйелінің басында орамал жоқ, астында бір ұзын көйлегі жоқ дейді да, ол мен айтатын ем да, мысалы үйіңде сен қандайсың, неге сен сондайсың, жасандылық ол көрініп тұр. Сенің оригиналың? Иә, оригиналың сен үйдесің. Сен үйде әйеліңе сөзің өтпейді, әйеліңе бір орамал кигізе алмайсың, оған бір ұзын көйлек кигізе алмайсың, бірақ сен сыртта былай батырсың да, айдақарсың. Ал үйде сен кімсің, неге сол адамсың сен? Ал ол жасырғанмен, ол өзіңді екі жақтамаға көрсеткенмен ол жасандылық бәрі көрініп қалады. Ал негізіне адамның былай түбіне қарайтын адам ол бірден көріп қояды. Себебі біздің ата бабаларымыз қызға құда түсіп барған кезде үлкен кісілерді алып барады екен да, ер мен әйел кісілердің үлкендерін алып барады екен. Қыздарға қараған кезде қыздың көзінен ұяты көрініп тұрады. Ұяты көрініп тұр деген нәрсе ол уже еркегін құрметтейді, еркегін жоғары қояды. Вот сол кезде анау әлсіз еркек болса да, әйелдің мықтылығымен ол тестостероны мықты болып ол былай батыр еркек бола алады да. Сонда анау бір сөз бар ғой, әйел адам мықты еркектің артында бір әйел тұрады дейді. Соның мағынасы қандай десе, бір кісі айтады дейді да жаңағы. Енді дұрыс қой, мықты еркектің әйелі алдына тұрып алса, онда ол мықты еркек болмайды дейді да. Сол үшін артына тұрады дейді. Мықты еркектің артында бір әйел тұрады деген содан қалған дейді да. Одан кейін жаңағы айтып жатсың, мана
еркектер әйелдерінің үстемдігін аят бар дедіге. Жалпы бұдан түсінетіміз жаңа бір кісінің талқылау, осы тәпсірлеуі бар. Сол кісі айтады, бұл жерде айтылады дейді. Жаңа ер адам әрдайым әйел адам қолынан келмейтін қиын істерде жүру керек. Әрдайым бір нәпақа табу үстінде өз жүру керек. Бір сынақ болама соны ең бірінші қарсы алатын ол ер адам болу керек. Сол жағымен үстем. Ал енді бірінші әйелін сынаққа жіберіп, жаңа әйелін бір жұмысқа салып қоятын еркектен, ол жерде бұл аят оған сәйкес келмейді деп жатады. Жаңа қазақтың несімен айтып жатсың, ол да керемет. Енді келесі сұрақ Қуаныш Мырзаға. Қуаныш Мырза, енді осы ер адамның ер адам болып қалыптасуында әкенің рөлі қандай? Жаңа әйелдердің ортасында өскен ер бала туралы айттық. Енді ер бала әкенің тәрбиесінде өссе қандай күш-қуат береді бұл ер адамға? Ол орыстар айтады ғой, фигура отца деп айтады енді. Былайша айтқанда қалай айтады ғой, әкенің фигурасы деп аударуға келмейді енді, бірақ әкенің келбеті мүсіні ғой енді. Сондықтан бұл өте үлкен рөл әсер етеді қазіргі қоғамда. Ол бұрында солай болған, қазір де. Бірақ мына жерде жаңа сіз сұрақты айтып кеттіңіз ғой, қысқаша айта салайыншы. Көп айтады ғой, бізде түсінік бар да, еркек мықты еркектің артында мықты әйел тұрады деген түсінік бар да. Осы нәрсе негізі шында да осылай, ол болғанда болады да, бола береді. Бола береді де, бірақ осыны қазіргі көп жігіттер емес, байқасам бізден үлкен енді бізге әртүрлі жастағы адамдар келеді ғой. 40-тың ар жақ бер жағы шығар енді бізге ең үлкен келген адамдар, мысалы консультацияға жазылған адамдар. Сол жерде байқасам, олар енді ажырасқан ғой, ажырасқаннан кейін келіп отыр да, екінші рет үйленгісі келеді деген. Сол жерде байқасам, көбінде сол жігіттер ажырасқанда әйеліне жауап қояды екенше, әйелім оңбай қалды, әйелім дұрыс болмай қалды, кезінде білмей қалдым, сосын осындай болып қалды деген сияқты. Яғни осы сөзді алады да, өзіне пайдасына қолданады да. Яғни мен мықты болмай қалдым, мен жаңағыдай істей алмай қалдым, бір жетістікке жете алмай қалдым, өйткені әйелім дұрыс болмай қалды. Әйел оңбады деген дейші. Сол жағына іліп қояды екен да. Негізі шариғатта әйел жоқ дейді ғой негізі енді, мына кісі менен артық білу керек. Яғни әйел адам еркекті жасау керек, әйел адам еркекке бір жаңағыдай мықтылықты беру керек деген. Керісінше қайта еркек қамқор болмай ма әйелге, түсіндіңізше шариғат бойынша. Сондықтан бұл шариғат бойынша да, жалпы еркектік бойынша да, адамгершілік бойынша да дұрыс деп ойлаймын. Еркек адам әйел адамға қарап жалтақтап, сен маған мотивация беру керексің, сен мені жаңағыдай қуаттандыру керексің. Яғни мотивацияны әйелінен іздемеу керек. Керісінше ол беру керек қолдауды. Керісінше, жоқ, әйелге сен өзің жаңағыдай сыйлығыңды беріп, әйеліңе дұрыс қарай алсаң, ол береді. И ақымақ әйел болмаса, мотивацияны онсыз да береді ол саған. Бірақ сол нәрсені басында, о баста сондай ниет болмау керек та. Яғни мен егер болмай қалсам, әйелімнен көремін деген сияқты, әйелім дұрыс болмай қалды деген сияқты нәрсе болмау керек. Ал енді жаңағы, енді осындай еркектер, яғни жауапкершілікті әйеліне іліп қоятын, немесе жалпы осындай әйел адамдардың ортасында өскен еркектер, жаңағыдай тестостерон өз табиғатында төмен еркектер, олар әке болған кезде де енді былайша айтқанда әсері өзі аз болуы мүмкін да. Ондай еркектің жалпы ұлына бір жарқын ұстазымыздың айтқаны бар еді ғой, егер сен балаң, ұлың егер саған қарап тұрып, мен ертең ана кісіге ұқсағым келеді, мен анау футболист сияқты болғым келеді деп сені емес басқа біреуді айтып тұрса, ол деген қиын нәрсе емес па деген сияқты. Сенің онда сонша жыл баққаның қаққаның бәрі не болды дейді да, ол зая кетті ғой, егер балаң саған ұқсағысы келмесе деген сияқты да. Сондықтан бұл сол сөзді естігеннен кейін шынында да маған қатты бір әсер етті. Шынында да егер менің балам ертең мен оны 10 жыл бағам, 20 жыл бағам, бірақ ол қарап Головкинге ұқсағысы келіп тұрса, немесе басқа біреуге ұқсағысы келіп тұрса, ол мен үшін үлкен сын. Сында былайша қандай бір көңіліңе жақпайтын нәрсе. Сол үшін әкелерде де негізі енді әкенің де әкесі болу керек сияқты, әке жаңағыдай балаға дұрыс тәрбие беру үшін. Өйткені қазір әкесімен де өсіп жатқан балалар көп, бірақ таңертең садикке апарып тастап, немесе мектепке апарып тастап, кешке әкеп үйге жаңағы телефонмен қарап жатқан әкелер болмаса, олардың бар жоғынан хайыр жоқ қой. Білінбей жатыр, білінбей жатыр да. Вроде әкеміз бар, үйде бар, бір адам жүр, әйтеуір тама кешке қарай апарады, әкеледі, бірақ свиткасы төлеп тұрады. Бірақ ешқандай не жоқ та, байланыс жоқ, сырласу жоқ, бір жаққа қыдыру жоқ. Ана біз американский киноларға қарап міне қызғамыз ғой, әкесімен футбол ойнап жүр, балыққа барып жүр, неге бізбен ондай болмайды деген сияқты. Неғып біздің әкемізбен ондай естелік жоқ деген сияқты. Мысалы маған, менің де ішімде сондай бір не болатын да, сұрақ болған осыған дейін. Енді қазір ондай өкініш жоқ қой, бірақ ол кісілер барын жасады, көрсетті. Заман сондай болды енді оларда ше. Бірақ қазір біздің уақытта бізде мүмкіншілік бар балаға көңіл бөлуге, бір жаққа алып шығуға, тауға баруға, жаңағыдай суға шомылуға, доп ойнауға деген дейді. Бірақ оның өзін біз жаңағыдай оданша онымен қыдырғанша телефон қарап, тикток қарап болмайтын бір нәрсемен өткізген, бізге энергиямыз более сақтап қаламыз да солай. Содан кейін ондай әкенің бар жоғынан енді былайша айтқанда, абай атамыз айтқандай, жаңағыдай сен өзің жаңағыдай несің, ондай баланы тудырып қайтасаң көбейткен не пайда дегендей сөз болып тұр ғой. Сондықтан абай атамыз әдемі айтып кеткен ғой, сол сөзге қосыламын. Әке болу үшін де негізі біраз нәрсені білу керек. Орыстарда сөз бар, быт отцом это большая профессия дейтін. Бұл да бір үлкен мамандық дейді да. Бірақ
қазіргі кезде, мысалы, сіз әке туралы, әке болу туралы айтып отырсыз ғой. Бірақ сіз әлі әке емес. Бір отбасының тұтқасын ұстап отырған жоқсыз, иә? Қалай ойлайсыз? Қазір айтып отқан насихатым жалпы әкелерге өтімді деп ойлайсыз ба? Менің аузымнан енді өтімді болмайтын шығар, өйткені бойдақ бола тұра жаңағыдай. Сапожник без сапог дегендей, сондай ыңғайсыздау. Сондықтан мен жаңағыдай үйленгендерге немесе отбасы бар жігіттермен көбінде жұмыс істеуге тырыспаймын да. Өйткені иә, өзім моральный айтамын ғой, өзім бір құқығым жоқ деп ойлаймын бойдақ болғаннан кейін ше. Ал енді өзімнен бойдақтарға, енді өзімнен жақсы жігіттерге әрине дайындық ретінде бір насихат ретінде айтуға болады деп ойлаймын. Бұл да тестостеронның төмендігі емес пе? Жаңа айтып отырсыз ғой, ана бас болып қала береді, төменшіктеп қалады, мен былай істей алмаймын, бұл болмайды деген сияқты. Сіз айтып отырсыз да, мен моральдық құқығым жоқ, анау жоқ. Бірақ өзіңіз айтып отырсыз, ол төменшікте, ол тестостеронның төмендігі. Жоқ, бізде менталитет сондай ғой, наглет етіп жаңағыдай бәріне айтып ондай нәрседе істей аламыз да. Олай да айтуға да болады да, ой жігіттер деп жаңағы жалпақ бәріне жайып салуға да болады да. Бірақ бізде бәрібір тәрбие бар ғой, бізде бәрібір жаңағыдай стоп бар да, бізде бәрібір ей бауырым орныңды білсей дегендей бір ішінде стоп бар да. Ол енді тестостеронның да әсері шығар, мен айта алмаймын, тестостеронның атқылап тұр мен қазір бір сондай үлкен дәрежеде тұрмын деп ше. Бірақ демек сыймайатыр деп, сыймай айтса бұл жерде отырсын да сөйлесін де басқаша болар еді да. Сондықтан бізде бәрі алтын орта ғой, алтын орта. Сондықтан шектен шықпаймыз бәрібір. Ана не сүйінбайдың сөзі бар, нағыз ер әмме жұрттың қаласындай дейді. Бұл сөздің мағынасы дейді жаңа, бір қала бүкіл қаншама елді асырайды ғой. Бүкіл қаланы, бүкіл қала, бір қала бүкіл елді асырайтындай. Ол сол қаладан жұмысын да табады, сол қаладан нәпақасын да, жейтін тамағын да табады, сол елден, сол қаладан панасын да табады. Нағыз еркек дейді осындай болу керек дейді. Біз жаңағыдай шектеліп қалып отқан жоқпыз ғой, мына айтып отырмыз. Отбасыда мындай болу керек, отбасыда жақсы, ол отбасы, отан отбасыдан басталады дейміз. Бірақ жаңа тестостероны мықты еркектің өзі негізінде ойлаймын, нағыз еркек деп атамамыз айтып тұр ғой, бүкіл елге жаңа қамқор бола алатындай, мен бүйтіп деп жаңағыдай өзін көрсетіп, мен осындай жасай аламын деп өзін жаңа көрсете алатын еркекті біздің ата бабаларымыз еркек деп айтқан. Қалай ойлайсыз? Біз кішкентай бір шектеу жасап қойып, осы тестостероны бар еркек жаңа отбасында мындай болу керек, әке мына баласының алдында күнде жүру керек деп шектеп тастаған жоқпыз ба? Қалай ойлайсыз? Жоқ, мен керісінше осы тақырыпты қалайша жаңа отбасынан асырып айтқым келеді. Соны насихаттап жүрмін да, менің мақсатым сол да. Негізі өйткені біздің көп жігіттердің мақсаты үйлену ғой. Болды, үйленуге келгеннен кейін енді одан кейін не болады десең, машина аламын, үй аламын, болды. Ары келсе той томалаққа барамын, е ағайын туысты аралаймын, болды. Осымен біздің бүкіл жаңағы потенциалымыз осымен келіп тұр да. Мен бір нәрсе айтып кетейін, үйлену сонда басты не ма, басты мақсат па? 30-ға дейінгі, енді 25-тен жоғары жігіттердің басты мақсаты үйлену болып тұр қазіргі. Дәл қазір. Оған дейінгі жігіттер енді әртүрлі мақсатта келеді, ана қыз ұнап тұр, мына қыз ұнап тұр деген сияқты. Бірақ менің айтатын нәрсем, жігіттерге қай неде болса да осы нәрсемен шектеледі да біздің жігіттер. Ол шынында да ішің ашиды да. Ал одан кейін не қалайсың, одан кейін не болады дейтін болсаң, көбісі сол енді үй алып, бала шағаны алып, сол ел той томалақта жүрген жақсы емес па? Осы біздің шектеу да. Өйткені оның көргені сол да, енді оған да ренжі емес, өйткені оның көріп өскен ортасы сол, оның әке шешесі солай істеді, оның ағайын туысы солай істеді. Басқа вариант ол көбінде білмеуі де мүмкін. А бірақ бізде тестостерон деген мәселе деген, ол тестостерон енді жаңа айтып отырмын, ол деген жаңа адамның границасын, шекарасын үлкейту ғой. Ол деген сөз ана қазақта біздің жаңа дұғамыз бар еді ғой. Кімнің дұғасы екенін білмеймін, бірақ аты шыққан ұлды нәсібет, аты шықпаған қызды нәсібет деп дұға еткен да. Сондықтан жігіт, ер адамның аты міндетті түрде шығу керек екен да. Оны 40 жасында жаңа сен елің танымаса, онда сен бекер өмір сүрдің деп айтады ғой, қазақ сөйтіп айтқан екен. Сондықтан енді біз қазір 40-қа дейін біз жаңа 30-да орда болсаң 40-та қамап алмайсың дейді. Ол сөзге де қатты сеніп қалудың керек жоқ. Мен 30-да аламады екен, менде болды, одан кейін менде шанс жоқ, болды екен деп айтуға болмайды. 40-қа да келіп жаңағыдай 40-та қамап алмасам, онда да өштім, енді шанс жоқ деуге де болмайды. Өйткені ол саған ешкім крест қойған жоқ. Енді қарым қатынас туралы айтып жүрсіз қазіргі кезде. Қарым қатынас туралы көбірек айтып жүрсіз. Мен Инстаграм әлеуметтік желісінде қараймын. Бірақ неге осы қазіргі кезде мына қарым қатынас туралы барлық жерде қапты? Әнді қарасаң да махаббат, қарым қатынас, біреудің әңгімесін қарасаң да, өсегін қарасаң да біреудің қарым қатынас туралы айтады. Жалпы бір психологта қарым қатынас туралы айтады. Қай экспертке қарасаң қарым қатынас туралы айтады. Неге біз еркектерді сол қарым қатынастың аумағында ғана шектеп қойдық та? Ал енді әлде еркектік деген сол қарым қатынастан басталады ма?
Соған көңілім толмайды кейде. Барлық жерде қарасаң ғана жігіттер мен жалғыз сырап жүрім деген сияқты бір TikTok-та бір нәрселер салады. Мен екінші теңімді тапқым келеді. Біреу айтса, бірінші қатын, екінші қатын. Кілең әйел туралы айтылады да. Негізі еркектің мақсаты ұлы, мақсатымен болу керек емес пе? Ол дейтін бір үлкен жаңа жолға өзін бастап, ол мен ойлаймын, өз басым ойлаймын, үйлену деген ол жолдағы бір саған Алла Тағаланың бұйыртқан бір нәсіп еткен адамы. Ал үйлену ол басты мақсат емес. Алла Тағалан саған бір екі адамды тоғыстырады да, бір жолда жаңа ары қарай мақсатыңа жетудегі көмекші жолдас деп ойлаймын да. Мен айтатын, менің нақты ниетім, тақырыбым айтатын сол жігіттерге, қыздарды мен сізге айтамын да, қыздар, әйелдер ол саған бонус. Негізі ол маңызды бір номер әдейін сен бір қол жетпейтін жаңағыдай бір титул емес, ол бонус, саған бонус болып келетін нәрсе. Қыз, әйел адам негізі. А біздер жаңағыдай, біздің жігіттер неге бұл тақырыпқа қатты кіреді, немесе жалпы адамдар бұл қарым-қатынасқа кіреді, бұл біріншіден қызық тақырып, негізі бәріне қызық тақырып. Екіншіден басқа адамда ниет, басқа бір мақсат, ұлы бір іс болмағаннан кейін осы тақырыптың айналасында болады. Яғни қызда қызды аңдайды, яғни бір жігіттің бүкіл арманы сол бір қыздың әңгімесі болады, әйелдің бүкіл арманы сол бір еркектің шеңберінде болады да, екеуі бір-бірін аңдумен өтеді. Өйткені басқа ұлы мақсат жоқ. Өйткені шынында да егер сенің басқа бір істейтін ісің болмаса, сенің бір әлемді аралағың келмесе, сен бір Джек Ма болғың келмесе, Илон Маск болғың келмесе, жаңағыдай үлкен бір Майвезер сияқты спортсмен болғың келмесе, онда саған не қалды онда? Әйеліңнің қарап отырғаннан немесе жаңағыдай күйеуіңді аңдып отырғаннан басқа жұмыс жоқ қой, бала шағамен болды. Сол шектеулі нәрсе де. Сондықтан бұл жерде бұл тақырып бәріне қызық болғаны бір болғанымен, екіншіден адамдарда үлкен мақсат болмағаннан кейін сол бір әйелді аңдумен, бір еркекті аңдумен болады да. Енді әйел еркек деп біз тағы да қайтадан үлкен жаңағы үйленгендердің темасына кіріп кетіп жатырмыз. Бірақ үйленбей тұрып та жігіттер осындай. Біздің жігіттердің барлық мақсаты бір қызды алу, соған қол жеткізу. Бұл соны алсам бітті, өмірім бір күшті болып кететін сияқты деп ойлайды да. Бірақ алғаннан кейін сол ырым жырын үйдегі әңгіме басталады да. Хафиз, енді жаңадан бері бір нәрсе айтқым келіп отыр, бірақ андай сөзді бөлмейінші деп күтіп отырсың да. Жалпы саған сұрақ қояйыншы осы тұста. Қалай ойлайсың, жалпы үйлену ол басты мақсат па? Енді пайғамбарымыз сүннет деп айтамыз, бірақ ол басты мақсат па? Әлде жай ғана Алла Тағаланың саған өмір жолында беретін, саған жолықтыратын бір адам ма? Парыз емес қой үйлену. Жоқ, кейде парыз болатын сәттері бар емес үйленудің, иә? Осы тұста айта кетші, сен өзің қазір бойдақсың ғой. Сенің басты мақсатың үйлену ме, әлде жалпы одан да ұлы мақсаттарың бар, ал үйленуді жай сенің өміріңде бір жолдасыңды кездестіру ретінде қарайсың ба? Жақсы деген нәрсе бар, жақсырақ деген нәрсе бар да. Біз жақсырағын істейміз. Жақсырағы қайсы? Жақсырағы үйлену да. Жақсысы қайсы? Жақсысы жаңағыдай өзінің бір цель қойып, соған до конца жұмыс жасап, и қорытындысын адамдардың былай сенің олардың сөзінде қалсаң, олардың ісінде қалсаң. Жоқ, бұл жерде сөзінде ісінде қалудан бөлек, мысалы қара, пайдалы нәрсе жасау шығар адамзатқа. Мысалы өміріңді мысалы сарп етіп пайдалы нәрсеге, мысалы қазақтың дамуына үлес қосу, иә. Мен үйленбейде жатқан жоқпын бұл жерде, ойлап қалма. Просто қайсыған көбірек не қою керек, фокус қою керек сол жағын. Енді тағдыр мәселесін біз білмейміз. Мысалы үйленіп кейбір адамдар, бірақ балалы болмайды. Бірақ олардың мақсаты бақыты, шынайы бақыт ол үйленіп балалы болу емес та. Құдай просто оған берген жоқ. А бір жігіт қанша үйленгісі келді, бірақ оған Құдай нәсіп еткен жоқ әйелді. Екі түрлі нәрсе бар да. А бірақ Құдай тағала біреуге берді, бала берді. Бірақ баланың да қадірі жоқ, баланың да қандай құны жоқ. Ол адам бірінші өзінде құндылықты біліп алу керек та, өзі тауып алу керек. Маған не бақыт? Мысалы, өзіміздің елбасымыздан алдын бірінші елбасы болған патшамыз балалы болған жоқ. Бірақ ол кісі бақытты өмір кешті, барлығының қонаев атамыз да? Қонаев атамыз. Қалды, ойында қалды. Бірақ олар перзент түсіп өтті ғой. Перзент түсіп. Бақытсыз емес олар. Бірақ бақытты. Бірақ екеуінің мақсаты, екеудің ниеті бір болды да, сол әрекетпен олар өмірден өтіп кетті. Өмірден өтіп кетті. Шынайы бақыт не екендігін біз просто өзіміз тауып алу керекпіз. А біздің шынайы бақытымыз, иә, өзіміздің жолымыз бар. Иә, мен кітап жазып жатырмын, маған уақыт жоқ, Мадияр хабарласпашы, мен тек үңгірдің ішінде отырмын деп отырған жоқпын ғой біз. Біз жаңа айтқандай, біз үйленуден басқа тема жоқ негізінде, шынымен. Жоқ, енді мен мына нәрсе айтқым келіп тұр да. Негізінде үйлену ең бірінші неден тосады? Зинадан тосады, иә. Зина не істейді ер адамды? Азғындыққа ұшырады. Азғындыққа ұшырады, яғни өлтіреді ол ер адамды. Жалпы анау көптеген эксперттердің өзі мойындайды жаңағы әлемдік, иә, мына ТМД да танымал болып жүрген жігіттер де мойындайды жаңағы зинаға бару, жаңағы оларда перелюбедеяние дейді ма, бір орысша айтады ғой, иә, соны айтады, мен тілім келмейді. Соған бару дейді олар, айтады, бұл еркектіктің жаңағы өлтіретін үлкен құрал деп. Тіпті мұсылман еместердің өзі сөйтіп айтып жатыр да. Енді қараңыздар, қазіргі кезде мына зинадан басқа зиналардан бөлек, мына көз зинасы, басқа зина болсын, иә, көзіне шөп салу болсын әйелдің, одан бөлек қол зинасы қатты дамыған, иә.
қол жинасы. Мысалы, жап-жас жігіттер үйленбеген 18 жасар, 19, 20 жасар тіпті үйленбеген жігіттер сол қол жинасымен алып жүр. Ол бірінші нені қарайды? Жаңадай, жаман 18 плюс, 21 плюс жаңа ұятсыз видеоларды қарап, содан қарағаннан жаңағыдай бір қозып, сондай бір қол жинасына барып жатады. Қалай әсер етеді еркектікке қол жинасы? Және мына жаңа ұятсыз видеоларды қарау деген нәрсе. Қатты тақырыптарға кетті. Жоқ, негізі осындай тақырыптарды ашық айту керек. Жастардың арасында кең тарау. Негізі айтылу керек бұл тақырыптар. Бұны табу деп біздер жауап береді, жауап береді бұл нәрсе. А бұның артында не болатқанын ешкім білмейді. Ол сөз ұят жоқ дейді қазақ. Сондықтан бұл жерде біз зерттеп жүрген тақырыптың ең несі ғой ана. Не дейді, соғы, смачный жерлер осы ғой. Өйткені шынында да бұл. Шырыны да. Өйткені бұл шынында да ол үлкен жас деп қарамайды бұны. Ол бола береді. Мен бұны үйленумен әдейі байланыстырып отырмын. Бұл нәрсені қараңыздар, гормонды бағана айтып отырған, гормональный фон деген мысалы, еркек пен әйелдің гормональный фонына несін деп, әсерін просто айта кетейін, мына шалвар киетін қыздар, ия, мысалға, и юбка киіп отыр, жаңа ұзын көйлек киетін қыздар, хиджаб киген қыздар алайықшы. Мысалы, осы бөлмеде қазір біз отырмыз, мына жерде 1 сағат сөйлесеміз, қазір 1 сағат бойында шалвар киген қыз отыратын болса, оның жыныс мүшесінен мына жерде бір не бар, иіс бөлінеді. Ол енді ана түсінікті болу үшін айтқан кезде, не дейді ғой, феромоны деп айтады ғой, яғни сондай феромон бөлінеді. Феромон деп айтайын деп негізі ол қатты кетпей қойып просто түсінікті болу үшін айтып отырмын да. Осы иіс бізді бір сағат бойына осы жерде отырған 4-5 жігітті кәдімгідей қоздыруы мүмкін да. Ол сен қоздырғанда сен басында ол қызға жай ғана бір қарауы мүмкін, бір қыз отыр екен ғой деген сияқты, бірақ сол бір сағаттың көлемінде сен ол қызға жаңағыдай ойын кете бастайды. Ол саған мүмкін ұнамауы да мүмкін да ол қыз, бірақ сол иістің әсері саған бәрі білінеді да. Сен ол қызды қатты қаламасаң да сырт қашқан кезде бір ерекше әсерде боласың да, жаңағы ойын кетеді да, ойын бұзылады. Сосын екінші мәселе, бұл дәлелденген нәрселер. Иә, бұл зерттелген нәрсе. Екінші шаш бар. Қыздардың шашынан иіс шығады. Мысалы, сіздер байқасаңыздар, қыздар шашын жумаса да, яғни әйел адам жалпы тек қана әшейін таза жүрсе, бұл оның иісі бар да, өзінің ерекше ол. Өзінің иісі. Шампунь дүкейдің иісін алмай қойды. Тіпті иісін шашпай жатып. Иә, иісін шашпай қойса, оның иісі бар да. Яғни сол жаңа әйел адам еркек жалғыз қалғанда еркек ұтылып қалады деген сол, ол әйел адам сол иісімен ақ сені алып қояды да, былайша айтқанда ше. Сондықтан оның шашының иісінің өзі де сені жаңағыдай қоздырады. Осы нәрсенің өзі, сен далада мысалы қанша автобуста жүресің, таксиде отырасың, әйел адамдармен былай күнделікті қарым қатынас жүргенде ол әсер етпей қоймайды да сенің жаңағы қозуыңа. Демек бізді шариғат жаңағы шашын жапсын, әйел адам ұзын кисін деген ол бекерден бекер емес та. Яғни қоғамда зинаны тоқтатудың жолы, немесе жаңағыдай қолдың мәселесін тоқтатудың жолы ол жаңағы порнографияны өшіріп тастау, сайттарды жауып тастау бір табу емес. Әйел адамдар жабу керек. Әйел адамдар бізге не бермеу керек, еркектерге ұзын кисе бермеу керек. Қазақтың жан таза кимешегіне ешқандай артық ойланбайсың. Шақотын ойынбайды да, бірақ көшедегі бір қызға бір қарағанның өзі сенің уже ойыңға дың. Бірақ енді осы тұста айта кетейін, хиджаб киген мына орамал таққан қыздардың өзін зорлап кетіп жатқандар бар ғой. Оны қалай түсінеміз? Ол мәселе ол хиджаб киген қыз зорланбайды, не істемейді деген нәрсе емес. Иә, статистикамен салыстыратын болсақ, хиджаб киген қыздар, иә, ол хиджаб кимеген қыздарға қарағанда аман жүреді көбінде. Бірақ ол соңғы жылдары кәдімгідей орамалды қыздарға тиісіп соларға мына зорлық зомбылық көрсетіп жатқандардың саны өте көп. Оған енді себеп әртүрлі болуы мүмкін. Ол әдейі сондай бір жасалуы мүмкін. Әдейі қыз именно сол орамалды сол тақырыпты көтеру үшін, немесе бір дінге бір шабуыл ретінде деген сияқты сондай бір әдейі бір жасалып жатқан нәрселер болуы мүмкін. Яғни оның бір кез келген бір маньяк емес, яғни бір тиісті бір адамдар жалдамалы түрде жасалып жатқан бір қастандық деп қабылдау мүмкін. Олай да болуы мүмкін. Сосын мына нәрсе бар да. Қазақта сөз бар екен. Қазақта емес, жалпы қазіргі заманда туындаған бір сөз бар да. Бұны жалпы ғалымдарымыз да, мына діни ғалымдар да айтады. Көзін тыймаған еркек біреуге сен ұзын ки деп айтуына хақысы жоқ дейді. Ал қысқа киген қыз басқа еркекке сен көзің тыйып жүр деп айта алмайды екен да. Сол үшін де әркім өзіне бір сай болу керек сияқты. Бірінші мен еркектерге, мен әрдайым мына ер адамдарды кінәлаған жақсы көремін. Ең бірінші өзімізден бастағанда. Өйткені мынау қырғыздарда шубақаж дейтін бар ғой. Сол ресейде жұмыс жасап жаңағы қырғыздың қыздары сол жақтың жігіттерімен жүріп кеткен екен да. Орыстың жігіттерімен жүріп кеткен, солармен жаңағыдай неше түрлі нәрселер жасап қойған. Сол қыздарды ұстап алып қырғыздың жігіттері сабап ұрған да видеоға түсірген. Сосын оны әлеуметтік желіге салған. Оны көрген жаңа қырғыздар, о, міне намысты еркектеріміз бар екен ғой деп жазғанда, чубаққажы не деп айтты? Сендер деді да. Ол қызды ұрып, өйтіп, жұрттың алдына көрсетіп, жаңағыдай видеосын елдің алдына салғанша, сендер нағыз еркек болсаң да, дейді біріншіден. Қырғыздың қыздарына тиіскен бірінші, орыс жігіттермен неге сөйлеспейсіңдер? Неге сен олы оның ана ағасымен әкесіне барып неге айтпайсыңдар дейді да? Соны сол жаққа жіберіп қойып отырған, неге ер адамнан бастап сұрамайсыңдар? Неге сен мына ел басында отырған ел ағаларына барып айтпайсыңдар дейді да? Соларды видеоға түсіріп, міне сендер неге біздің қырғыз қыздарымызды шетелге жұмыс жасауға жібересіңдер деген сияқты бір нәрсе айтпайсыңдар, уәж айтпайсыңдар. Міне сондай кезде мен сендерді еркек деп айтатын едім. Ал әйелді ұрып соғу, әйелді зорлық зомбылық көрсету
кезгеген ер адамның кезгеген бір төмен жаратылыстың қолынан келеді деп айтқан еді Шубаққа. Мен сондықтан ойлаймын, жалпы мына бірінші қыздардың киімін дүйгеннен көрі біз ер адамның мына рухын, намысын, еркектік бір несін дұрыстауымыз керек сияқты. Ол мәселе бірінші үйден басталады ғой. Сол үйден басталады, иә. Үйде егер әкесі жаңа айтқандай әкеге енді дұрыс болмай жатса, сен оны сырттан шығып қанша айқайлағанмен үйдегі картина өзгермесе қиын нәрсе де ол мәселе. Сондықтан ол да бар. Сондықтан бірінші кезекте мен егер өзім осы нәрсені тоқтатқым келетін болса, осы нәрсеге осы бір болмай зұлымдыққа қарсы тұрғым келетін болса, соны өзгерткім келетін болса, мен өзімнен бастау керек. Мен үйімнен басталу керек та, менің үйімнен ондай нәрсе шықпау керек та. Менің қызым дұрыс жүру керек, менің балам ең кемі осы да, мен қолымнан келетін нәрсе. Ал егінде әсер ете алатын болсам, әрине оны шеңберін ұзарта беремін. Өйткені еркек те айтады ғой, 4 дәрежеде болады дейді. Еркек ең төменгі дәрежедегі еркек ол бар жоғы білінбей, әйтеуір бір кісі бар үйде кіріп шығып жүрген біреу дейді. Екіншісі ол өзінің отбасынан ғана аспайтын еркек дейді. Ары өзі семейный. Үшінші еркек ол ағайын туыстың арасында жаңағыдай әсері бар, жаңағыдай әулетіне бір қарайтын еркек. Төртіншісі енді топ деп айтады, ол жаңағы ел басқарып, елдің мәселесімен араласып жүретін еркек дейді. Сондықтан өзімізді осы жерде бүйтіп қарап тұрмыз ғой. Қай жерде жүрміз, қай жерге барғымыз келеді, қай дәрежеде жүрміз деген сияқты. Ал енді осы тұста жігіттерге бір үндеу жасап кеткім келіп тұр. Жігіттер, егер де қазақтың қыздары дұрыс жолда жүрген қаласаңдар, иманға бай болған қаласаңдар, бірінші өздеріңнен бастаңдар, ол қалай? Әр бірің бір қазақтың қызын алыңдар да, бақытты қылыңдар, оған ұзын көйлек кигізіңдер, оны елге сыйлы қылыңдар, құрметті ана қылыңдар, бағалай біліңдер, сол кезде Қазақстанда бақытсыз әйел қалмайды. Сол нәрсені сіздерге үндеу қылып айтқым келеді. Осы үндеуден кейін қуанышымызда сізге сұрақ. Жалпы қазіргі кезде жігіттер көп айтатын, менің қызым темекі шегеді, менің қызым түнде қыдырады, бүйтеді, сүйтеді деп уәж айтады да, сол қыздарын жақсы көріп жүреді, сол проблеманы қалай шешем деп сұрақ қояды. Сіз қалай ойлайсыз? Иә, осындай сұрақтар көп келеді, әсіресе жас балаларда. Жас жігіттер, мысалы 20-ға дейін, 25-ке дейінгі жігіттер, бауырым осындай қызбен кездесіп жүрмін, бәрі жақсы, бәрі әдемі, әке шешесі бәрі дұрыс, текті қыз дейді да, бірақ деп бірақ бар дейді. Бірақ бар ма? Бірақ жаңағыдай темекі шегеді, вейп шегеді, тастата ма, немесе темекі шегетіні бар екен, оны мен білмедім, кейін біліп қалдым деп айтады да, бірақ жүре жүргенімізге біраз уақыт болып қалды деп айтады. Немесе жаңағыдай анда санда сайтан су ішіп қоятыны бар екен, қыздармен жүрген кезде қыдыратыны бар екен, а так жақсы қыз, жақсы қыз дейді да. Негізі жақсы қыз деп, енді мен енді тіпті енді патологын қойған бір жігіт бар. Не, жеңіл жүрісті қыз. Жеңіл жүрісті қыз, мен соған баратынмын, барып жүрмін, бір екеуміз жақсы танысып кеттік, сөйлесіп кеттік, аяғында мен оны ұнатып қалдым дейді. Түсіндім ол қыздың жан дүниесін, түсіндім, иә, ол қыз бұл жолға оңай былай келе салған жоқ екен, қатал тағдыр болды, аман болды. Барынша қыздарды ақтайды жігіттер. Қыздарды ақтап алғысы келеді да. Мен жерде ол қыздарды ақтап, ол қыздар жаман дұрыс емес деп ойлаймын. Ол өз әркім өз тағдыры бар, өтер келді ғой сол жолға бірдеңе қылып ше. Бірақ ортасы бар дұрыс емес, оның жігітке де обал сияқты ғой. Жігітке де обал ғой. Енді жігіт мына жерде отта қалып тұр, бір шетінен ол жігіт шында да ғашық болып қалды, ұнатып қалды. Кейде бір жігіттер шында да білмейді оның ондай екенін, кейін біліп қояды да, мысалы темекісі бар екен, немесе оның жүрген екенін, бұрын ондай қыз екенін біліп, кейін біліп жатады, амал жоқ деген сияқты. Немесе басында біледі да, бірақ уже басқа қызға уже көңілі қаламайды, немесе басқа қызға бағанай өзіне қаратамайды, енді амал жоқ, байланып қалған, сонымен осы қызға бауыр басып қалған, енді осы қызды не болса да бірдеңе қылу керек дейді да. Бірақ өз ішінен қаламайды, жаңағы темекісі бар, қалай менің темекі шегетін қызды аламын деген сияқты, немесе арақ ішетін қызбен қалай жүремін дегендей ойда тұрады да. Екі жаңағы дилемма дейді ғой, не былай емес, не былай емес, сосын бізге келіп жатады. Енді бұл сұраққа мен де басында шынында да жауап бере алмайтын шығармын. Білмеймін, мен тастап кет деп айта алмайсың, өйткені ол бала дұрыс емес, жаман қыз ол деп айта алмайсың бір өзің қыздың. Болмаса жүре бер енді, кейін қойып кетеді деп айта алмайсың, ол білмейсің ғой не болатынын, қалай болатынын. Сондықтан шында да жауап бере алмайтын, бірақ қазір қарасам, енді кейін зерттегесек, ол қыздар көбінде сол жігіттерден, ол өткеннен кейін бір жыл өтеді, кейінде хабарласасың, ол сұрайды, ол көбісі сол несін тастамайды екен, сол жолда кете береді екен қыздар. Сол қыздар кете береді жолда. Қыздар кете береді екен. Сондықтан жігіттерге үндеу, егер енді айтып кете салайын, осыны көріп отқан, осындай проблема бар қыздармен кездесу негізі жалпы дұрыс емес. Жалпы егер басыңызға лишний осындай бір проблемамен алысып жұлысып жүретін болмасаң, иә, мәселе болмаса, бірақ бұндай қыздар кездеседі екен көбінде, өзі сондай жігіттерге лайық болып қалады екен ше. Байқасам ше, өзі сондай жігіттер кезінде өтер бірдеңе, сұм еркек, иә, сұм әйелдер деген сияқты, өзіңе лайық болғанда сондай жігіттер кездесіп, қыздар мен жігіттер бір бірін тауып жатады екен де барынша. Сондықтан бұл жерде жігіттер бірінші өзін түзеу керек, чтобы жақсы қызға кездесу үшін. Екіншіден енді ондай қызға кездесіп қалған жағдайдың өзінде де жағдайды ушықтырмай басында бірден тоқтату керек. Ары қарай байланып қалмай тұрған кезде, ары қарай кетіп ушығып кетпей тұрғанда да, арада бала болып қалуы мүмкін, кейде мысалға уже қатты байланып қалуы мүмкін, қызға ғашық болып қалуы мүмкін деген сияқты. Өйткені әртүрлі жағдайлар бар. Қазір біздің жаңа айтып отқандай, киноны қарасаңыз да, музыканы қарасаңыз да, бәріне махаббат, өлейін деп жатырмын, күйіп жатырмын, сүйіп жатырмын деген нәрсе, бұл адамды одан сайын қоздыра береді да.
Adam çi, odan sayın sen sol mahabbatka berile veresin, odan sayın sol nege kire veresin, e ayak jağ ne bolup ketetin, Kuday biledi. Jaña aytıp atasız go, osınday bolup jatsa osılay istemeñdir dep, e? Bul dürüst nerse. Negizi bir şeşimin naktı aytkan jaqsı da. Ötkeni paygambarımızda kibir äyeldердин bulay keltirgen go nuskasın. Mınanday äyeldерге jolamañdır. Bunday äyeldер sağan äyel bolup jarmayt, sağan baxtı kılmayt dep. Kazakta söz bar. Eger bir kız bir üyge baxtı küyinde kelmese, ol ömür boyu baxtı bolmayt deydi. Yani o baktız bulup gelse, sol üyde o ömür boyu küyüğümen baktız bulup gelse. Al eğer baktı bulup gelse, küyüğü onun baktını eseri etse deydi. Abay atamız aytkandayla, istin basına qara deydi. Kalay bastalganına qara. Basından bastalganına, kudalar arın-jırın bolu, bir-birmen bitip qalsa, sol dakansa solay bolup gelse ekem o negişi. Sonundan istin basına qara, ayağına emes deydi. Sol şunda da osı hadisten alınğan bolu kerek. Басы қатты болса, аяқ тәтті болады деген бұл жерде қалай болады екен? Соны біз қазақтың кейбір сөздері бір-біріне параллель соқпай қалады. Сонда не болып қалады? Өйткені бұл да мен ойлаймын, қатып қалған нәрсе жоқ дейді ғой, өйткені әркім өзінің шындығы бар дейді ғой. Мен шындығым бөлек, сіздің бөлек, бірақ ортада ақиқат бар. Ақиқат біреу. Ақиқат біреу дейді. Сондықтан шындық ол өзгере береді, бір күн шындық сенімен бірге өледі, қайта тірілет, басқаша болады, бірақ ақиқат өзгермейді. Сондықтан Хафиз енді жаңа айтып отыр ғой, әйелдер кемшілігі болатын, әйелдер болады деген сияқты. Енді кемшіліксіз әйел болмайды ғой. Кемшіліксіз жалпы адам болмайды. Кемшіліксіз әйел іздеген адам, ал дейді өмірде жалғыз өтеді дейді. Сол үшін де қалай ойлайсың бұл жайында? Жаңа бір оқиға болсын, керемет сүйіп жеткізетін ғой. Солай бір оқиға болсын айтып берсең болады. Бір ұстазымыз айтып бербет, бір ұл мен бір қыз үйленіпті. Бірақ енді өзімізше шарт қоямыз ғой қыздарға барып. Мен бүйтпеймін, сен сүйтпейсің, сүйтпейсің. Мен бүйткені сүйтпеймін. Иә, мен бүйткені сүйтпеймін. Иә, жігіт үйленбей жатып, кездесетін кезде қызға айтыпты. Егер мен үйге келген кезде шапкам, әрдем шап киіп жүретін жігіт екен анау. Шапкам оң жаққа қарап тұрса, сұрай бер. Мальдиваға барасың ба, алтын керек пе, бриллиант керек пе, не керек, бәрін сұрай бер. Егер сол жаққа қарай шапкам майысып кететін болса, сен мен көзіме көрмей қойсал. Қазан ошағының басында жүре бер сен. Үндеме деген жақ. Әйелі де қоп болады, өте ақылды әйел екен. Қоп болады мырзам дейді. Бірақ менде бір шартым бар дейді. Қандай шарт? Егер үйге кірген кезіңізде дейді, мына екі қол мен белімде тұрса дейді, осылай тұрсам, мен осылай сізді күтіп алсам дейді. Сіздің шапкаңыз оң қарап тұр ма, сол қарап тұр ма, оған қызық емес дейді. Уже оған қарамайын дейді ғой. Иә, оған қарамайын дейді. Сіз де менің шартыма қараңыз деп тұр. Иә. Осы жерде мен айтып кететін нәрсе сөзім бөліп жүрмін. Менің осы Алматыда жаңағы үлкен апам мен жездем бар. Сол кісілер қазір есіме түсіп отырды. Сол кісілерде де осындай нәрсе бар екен да. Басында жаңағы жездем айтқан екен, мен жұмыстан келген кезде әлі келдім сондай. Иә. Ол кісі өмір бойында жұмыс істемеген апам ше, үйінде отырады. Жұмыстың бәрін ер адам жасайды. Иә, шұртта ер адам, ол бәрін қамтамасыз етіп отыр, жағдайлар алып отыр. Жағдайлар өте жақсы, осы Алматыда жақсы жерде тұрады. Со жездемнің шарты келгенде, басында алған кезде жаңа кеме қойған, мен үйге келген кезде мен алдына міндетті түрде шығып тұр дейді. Ол шығып тұр. Сен жұмыс істеп жатсың ба, тамақ істеп жатсың ба, маңызды емес. Мен үйге кірдім, сен мені алдына күтіп алу керексің. Шарт осылай екен де. Сонымен жеңгем де енді апам да жұмыс істемеген ғой, үйдің адамы болғаннан кейін мен бір күн екі күн кейде болмай қалады дейді де, бір жерде жаңағы бірдің істеп қаласың, ұмытып кетесің кейде дейді. Анау кірген кезде айқайлап кіреді де, Ирина деп айқайлап кіреді, кіреді ол. Сондай да хозяин келді деген сөз де. Егер алдына шығу керек, шықпай қалса енді бір күн үндемей қалады екен, жаңағы көңіл күй болмай жаңағыдай біртүрлі болып қалады. Екінші күн шықпай қалса жаңағы тағы да бір ыңғайсызданып жаңағыдай сәл білдіреді дейді де, үшінші күн уже ұрса дегенде неғып шықпайсың алдына. Шартын бұзып жатыр ғой. Шарт сол екен де, сен жұмыс істемей ақ қой, сен далаға шығып ба, тірлікке араласпай қой, сен үйде осы бала шағаңа қара, бірақ мен үйге кірген кезде сен менің алдыма шығу керексің деген шарт қойған. И сол шарт шынында да екеуі бір біріне ұстап келе жатыр да, соны енді анда санда болып қалады дейді. Шынында да бұл жақсы нәрсе екен қарасаң. Негізі кез келген нәрсенің бір шарттары болғаны дұрыс сияқты. Ана орыстар айтады ғой, договоримся на берегу деп, жаңағы қыз бен жігітпен болған кезде басында келісіп алған жақсы да. Негізі не болса да ше, өйткені басында келіспей жаңағыдай алып келіп алдым, немесе оны жаңағыдай жігіт қыз жаңа алдап тиіп алды. Ақиқатын айту керек қой бірден. Ақиқат ашылу керек. Қалай қалай бар солай айтқан дұрыс қазақ алтында. Енді мына осы жерде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам қызы, одан кейін Фатима анамыз қызы. Одан кейін күйеу баласы Али сахаба, Алла одан разы болсын. Міне екеуін үйлендірген кезде екеуіне шарт қояды ғой. Жаңа үйдің жұмыстарын Фатима анамыз жасайсың, мына сырттағы жұмыстарды Али сен жасайсың деп күйеу баласына тапсырады. Міне бұл жерде де шарт ойнап тұр да. Яғни содан сосын айтады, бүйтіп айтады, қызына айтады. Қызым, сен күйеуіңе қызметшісің, күйеуің саған да қызметші дейді. Бұл жерде тек әйел қызметші деген жоқ. Пайғамбарымыз күйеуіңе сен қызметшісің, күйеуің саған қызметші деп айтты. Енді қарасақ, бұл отбасы деген нәрсе қызмет етуден тұрады екен бір-біріне.
қызмет етпедің бе, ол ол жерде махаббат болмайды екен. Махаббат деген нәрсе қызмет етуден тұрады. Мысалы, мен балам дүниеге келді. Мен балам дүниеге келгеннен кейін әйелім айтса, өзін тамағын өзі ішіп, өзі жасап, өзі тұрып жүрсін. Мен шаруам жоқ десе, онда қандай махаббат? Онда баласын жақсы көрмейтін ана, безбүйрек ана деп оған айып тағылатын еді, иә? Керісінше ол сол баласына тамақ береді, жаңа емізеді, оны жаңа бұтын ауыстырады, жеркенбей жаңағы жүргегін ауыстырады деген сияқты, иә? Осы жерде ол баласына қызмет жасап жатыр. Не үшін қызмет жасап жатыр? Жақсы көргеннен кейін. Махаббат болғаннан кейін қызмет қылып жатыр. Сол сияқты мына отбасыда күйеуі егер әйелін жақсы көрсе, әйеліне де қызмет ету керек екен, да? Оның нәпақа киімін киіндіру керек, үйге нәпақа алып келу керек, жаңағы әйел сұраған нәрсесін барынша алып беруге тырысу керек, кемшілігін көрді ме кешіру керек деген сияқты, иә, қызмет ету керек. Ал енді әйелі де соған сай болып, тамағын дайындап беру керек, кірін жуып беру керек деген сияқты, иә, жағасына кір түсірмеу керек күйеуін деген нәрселер бар. Осы қызметке қатысты айта кетейін. Мысалы, қазір біз бойдақпыз ғой, көп жігіттер бойдақтар. Мен байқағанымша жігіттер үйленгенше көп қызмет қылады да, қызға ше. Гүлін береді, суши, анау не жібереді, водитель болады, бәрін істейді да. Яғни көп эмоция беріп тастайды да қызға ше. Қызмет артығымен беріп тастайды. Содан ойлайды, осылай артығымен берсем, қыз маған қарайды деген бірінші ой бар. Өйткені бізді қалай өсірді, біздің көріп отқан кино, сказка, бұрынғы ертегінің бәрін қарасаң, қаншайымды барып құтқарғаннан кейін барып ол оған қарайды да, сондай соған істегеннен кейін лайықты болғаннан кейін соған, иә, сен бірінші құтқару қызды жаңағы бірдеңеден құтқару керексің, яғни бір подвиг жасау керексің, үлкен бір іс жасау керексің, сосын қыз саған қарайды деген бір немен қалыптасқан идея бар. Енді оның дұрыс бұрысын әркім өзі білер, бұл жерде ол басқа тақырып. Бірақ осыған сеніп алған жігіттер қазір үйленгенше көп қызмет қылады қызға ше, барын береді, бәрін айтады, қыдыртады, ой анда мұнда Алматыны бүкіл шарлатады да, үйленгеннен кейін үйге әкеліп отырғызады да, өзі дальше өзінің жұмысымен кете береді, қайтадан бұрынғы өмірін сүреді да. Сосын қызда уже не болады, әйел кісі үйге келгеннен кейін жаңағы бір трофей сияқты ғой, үйге әкеліп қойып қояды да, мамама қара, папама қара, болды, а мен өзім жұмысымды істей беремін дальше деп жүре беретін жігіттер бар да. Яғни мақсатын алғанша да, алғанша жанын қалдырмайды, үйге келгеннен кейін қоя салады. Жарысқа қатысып ана бір кубок салған, жоқ, ана кубокты алғанша сен терлеп тренировка жасайсың, одан жаңағы көп еңбек қыласың, жарыста жеңіске жетуге тырысасың, жеңесің, одан кубокты армандайсың, ойлайсың, анан алған кезде қуанасың қатты, той жасаған күн сияқты ғой. Сосын үйге апарып қойғаннан кейін оның бір құны кетіп қалған сияқты, құны кетіп қалады, құны кетіп қалмайды, кейде бір арасында есіңе түседі деген сияқты, құны кетіп қалады, құны оның түнде ғана болады да, күндіз ол қарамайды әйеліне ше, ол өзін жолдастарымен жүре береді, жұмысында жүре береді, кешігіп жүре береді, яғни мәміле бұзылады да. Сосын әйел адам ол үлкен жаңағыдай сыйлықтарды алып, үлкен бір вниманиені алып қалғаннан, ол үйленгеннен кейін ол одан да үлкен алғысы келеді негізі. Әйел адам одан төменге келіспейді одан кейін ше. Ол жігіттер бізде наоборот бәрін алып беріп беріп тастайды да, үйге келгеннен кейін жаңағы қоя салады, ешнәрсе бермейді, қыдырмайды. Сосын біздің жеңгелеріміз ренжіп отырады, кезінде жігіт кезінде жақсы еді, қыдыртушы еді, бүйтуші еді, сөйтуші еді, қазір ол да қалды деген сияқты ше. Сондықтан бұл қатты дұрыс емес нәрсе де. Жігіттер бас кезінде қайта эмоцияны аздату керек та, кейін қайта көбейту керек. Үйге келгеннен кейін, үйленгеннен кейін басталады ол процесс. Бізде керісінше болып отыр да, жігіттер үйленгенше бәрін беріп тастап, айтарын айтып тастайды, содан кейін ноль болып отырады. Осы жерде тағы бір айтайын, қыздар осы жерде тоже жігіттерге қатысты енді айтылып отыр ғой ақпарат. Жігіттер осы жерде көп өзінің үйі туралы айтып тастайды екен, отбасы туралы ше. Мен қызға әке шешем, иә, осындай жаңағы әке шешем мен папам осындай, әкем осындай, ішкен кезінде ұрған, ажырасқанбыз, бүйткенбіз, ана туысқанымыз көмектеседі, мынадан мұндай деп, яғни ренішің бәрін айтады. Яғни өзінің жеке өмірінде қызға қатысы жоқ нәрсеге, әлі қатысы жоқ нәрсені алдын ала қызға айтып тастайды екен да біздің жігіттер. Яғни сөйтіп мен қыздың алдында ақтарылып, жаңағы ішімдегінің бәрін айтсам, бүкіл жаңағы сырымды айтсам, бәрін шынайы болсам, қыз мені қабылдайды деп ойлайды. Бәріміздің басымыздан өткен кемшілік. Иә, сол оны қыздар енді әртүрлі қолданады ғой, қыздар ше. Иә, бір қыз жақсы қыз, иә, оны бір дұрыс қолдануы мүмкін, жаман қыздар оны керісінше үйіне кіріп алғаннан кейін, бәрін біліп алғаннан кейін, кімнің кім екенін білгеннен кейін басынады да. Е, сенің әкең мынандай еді ғой кезінде, сен өзің айтып едің ғой, сенің шешең өйткен еді ғой деген сияқты, сен ана туысқаның мындай еді ғой деген сияқты, сен неге енді мынандай болып қалдың деген сияқты әңгіме болуы мүмкін да. Сол үшін жігіттерге тағы да айтамын, қыздарға артық информация, яғни ол сенің үйіңе әлі келген жоқ, келсе де ол сенің білмеуі керек нәрселер бар да, соның бәрін біздің жігіттер жаңағы ағынан жарылып айтып тастайды екен. Яғни солай істесем қыз мені қабылдайды деп ойлайды да. Ол өте дұрыс емес нәрсе, өйткені ол сенің үйің, сенің кухняң, ол сенің сырларың бар, ашылмау керек. Тем более сенің әке шешең туралы қызға барып бірдеңе айту, ол енді өте төмен нәрсе жігіттерге. Сондықтан осыны да ескерейік. Керемет. Осы сұрақтары бойынша, мына қарым қатынаста сұрақтары бойынша керемет концепция бар. Мындай нәрсеге, кім көбірек өзінің ішкі сырын айтса, сол көбірек байланады екен ана адамға. Иә. Кім көбірек тыңдайды, ол керісінше көбірек үстемдік құрады екен. Мысалы, бір бауырымды танимын, ол жігіт осы үйленерден алдын, жаңа ол жігіт андай етті, бір музыкант жігіт болғаннан кейін ішіндегі сырын ақтарып қоятын эмоционал жігіт етті.
И ол всегда бір нәрсе болса тек қызына айтып барады, бүйтеді, ой, ішіндегі сырын ақтарады, соған жылайды жаңағыдай. Ана қыз жуатады оны, ой деп, я мен жақсы тыңдаушым, маған айт, не айтсаң да маған айт деп. Қазір үйде, енді бауырым көріп отқан боласың, ренжеме, бірақ ол жігіттің өзі де сол проблемасы бар екенін, жаңа үйде әйел басынып көбірек баш болып кеткендігін өзі де мойындайды ол жігіттің. Сол жігіт айтады, мен көбірек сұрақтар қансам, мен көбірек ғашық бола бастадым дейді. Әйелім көбірек үстемді құра бастады дейді. Сен бүйт, сен бүйтпе деп ақыл айтатын сол бола бастады. Үйде басшы сол болып кетті дейді. Сондықтан жігіттер, егер де бір таныстыққа барған болсаңыз, немесе бір қызбен үйлену мақсатында жүрген болсаңыз, Алла қаласа, сырыңызды ақтарып, жігіттік бір қасиетіңізді жоғалтып алмаңыз. Бұл жерде негізінде сырды көбірек ақтарушы эмоционалды рөлді қыз бала өзіне алу керек. Ал ер адам керісінше тыңдап, оған қолдау білдіретін, қорған болатын азамат екенін дәлелдеу керек. Бір сырың ішінде болсын дейсің. Иә, бір сырың ішінде болсын. Жаңа Абай атамыз айтады, мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла дейді. Ол жұмбақ болған, ер адам жұмбақ болуы керек. Қалыбек ұстазымның айтқаны бар еді ғой, тіпті тауып отқан табысыңның бәрін де айта берудің қажеті жоқ әйел адамға деген сияқты. Бұны енді әйел адамдар қиын ғой қабылдау. Қалай ол деген комментарийдің астында біраз қазір нелер кетейін тұр ғой. Бірақ негізі солай екен. Күйеуіміз не ақшасын алып алып біз не істеп жатырмыз, жақсы нәрсеге жұмсап жатырмыз ғой деп айтады. Бірінші көп ақша тауып отқан шамалы. Тауып отқан шамалы деген. Көп тауып отса мейлі деп па. Иә, әркімнің өзінің шындығы ғой бұл жерде де тоже. Әйел адамдар қазір енді өз бағдарлама соңына тақап қалды ғой. Енді бір сұрақ, қазіргі кезде ішетін, шегетін еркектер көп. Біз жаңадан бері қыздар деп жатырмыз ғой, ішетін қызға жолықты, андай жеңіл жүріс деген деп. Сонда жігіттер көп. Немесе әйелінің көзіне шөп салатын, әйелін ұратын, соғатын еркектер көп. Осындай жағдайда әйелдер не істейді? Және де ер адам бұдан кейін түзеле ме осындай жолға түсіп кеткеннен кейін қалай ойлайсыз? Жалпы олардың еркектік қабілеті жоғалып кеткен еркектер емес пе? Негізі айтады ғой, түзелмейтін қазіргі заманда біздің 21-ші ғасырда түзелмейтін еркектер бар дейді да. Енді менің сөзім емес, ол ғалымдардың сөзі. Ол наркоман дейді, түзелмейді дейді да. Наркоман, аха. Алла қаласа енді Алланың несінде ғой барлық нәрсе. Құдай біледі. Иә, Құдай біледі. Бірақ негізінде көп статистика ол түзелмейді дейді да. Наркоман болып өтеді дейді өмірден. Сондықтан бұл ойнайтын нәрсе емес та. Наркоман екен қазір шегіп жүр, иіскеп жүр екен, кейін қойып кетеді деген нәрсе. Қыздар ол өте, сіздер былайша айтқанда отқа кіріп байласыздар ондай адаменше. Сондықтан наркоман түзелмейді дейді. Игроман. Иә, ойнайтын нәрсе. Ол кішкене автомат ойнап жүр, қазір әшейін бірдеңеде салып жүр деген нәрсе. Содан басталады әңгіменің бәрі. Игроман түзелмейді дейді, сосын енді алқаш деп айтады. Енді алқаш деген енді кәдімгі шетін адам ғой, енді бұл анда-санда бір ішіп қоятын адам емес. Жалпы ол да кіреді ғой оның ішіне, ол күнәсі бір бөлек. Ал жалпы бұл түзелмейді деп айтып жатады. Бұл менің сөзім емес, бұл кәдімгі әлемдік енді қазіргі зерттеулермен емделген кезде жаңа айтады ғой, Канада ғой ең бойынша, Канада мен Япония деген де мына наркомандарды емдейтін ең үлкен орталық. Бірақ соның өзіне кірген кезде жаңа врачтардың өздері сразу айтады екен, жоғарыға көрсетеді екен да. Бәрібір Құдай бірінші деп ше. Өйткені олар біледі екен да, бұл біз қанша емдейміз, бірақ бәрібір Алла шешеді деген нәрсені өздері мойындаған екен да. Сондықтан бәрібір Құдайға тапсырамыз ғой бұл жағынан. Бірақ осы жігіттер, осындай жігіттер, яғни осындай симптомдары бар, осындай бір қызығушылығы бар жігіттермен жалпы қыздар қанша жерден ол кімнің ұлы болса да, қанша бір текті адамның несі болса да, бұндай жігіттермен араласудың керегі жоқ о бастан ше. Қанша ұнап тұрса да, қанша көңіліңізден шығып тұрса да, бұл бірінші. Ал енді жаңағыдай әйелін ұратын, енді наркоман болып кетпесе де ішіп шегіп жүрген, енді анда-санда сондай бір жаман әдеті бар жігіттер, олар түзелуі мүмкін. Оны әйел адам түзеп ала алады, енді бәрі Алланың қалауымен ғой, бірақ түзеп ала алады деп. Дана әйелдер болатын болса, яғни әйел өзінің махаббатымен бір әлсіздігін еркектің алдында дұрыс қолдана алса, түзеп ала алады дейді. Біздің әйелдердің, біз әйелдер деп айтпай қояйын, енді ол әйелдер деп сөйлейтіндей бір үлкен тақырыпқа кірмей қояйын. Қыздар, дейікші, қыздар көбінде тәкаппарлық қой. Біздер қазір қыздар еркектермен бірдей конкуренция келе жатыр ғой жігіттермен ше. Яғни сен қазір қызға гүл беріп, шоколад беріп, мына жерге бір қыдыртып оны таңғалдыра алмайсың. Ол қазір ондай қызық емес. Ол сенсіз де ол нәрсеге бара алады, ол шоколадты өзі де алып жей алады, ол сол жерге өзі де қыдыра алады да. Бұл жерде сен тек қана бір мінезіңмен, қазір сондай бір ерекшелігіңмен, яғни еркектік қабілетіңмен, шынайылығыңмен ғана қызды қызықтыра аласың. Өйткені мына жылтыр заманды ол сен алып бере алатын нәрсені ол өзі де ала алады да. Енді жаңағы бір түк көрмеген қыз болмаса әрине. Енді осы жерде бір сұрақ қойып кетейінші, ұмытып қалмай тұрғанда. Сіз жаңа айтып жатырсыз, ер адам түзеледі, оған егер жақсы дана әйел кездессе деп жатырсыз ғой енді. Бірақ сол дана әйел дегеніміз өзін құрбан еткен әйел емес пе? Мысалы әйел адам дейді, иә, көптеген ғалымдар айтады, негізі көп қиындық көрмеу керек.
жапа шекпеу керек. Жапа шеккен сайын ол ер адамға көбірге ұқсап кетеді. Яғни еркектік несі көбейіп кетеді. Енді сол біз әйелді еркекке айналдырып жүрмейміз. Ана жерде құрбандыққа шалынып бір какой-то бір еркекті дүйім деп өзінің өмірін құрдымға жібермеймін қалай. Жаң басында айтқанда ол сіздің таңдауыңыз әйел адамды қыздарға. Яғни сіз сондай нәрсені көріп тұрсыз еркектен, иә, жігіттің бойында сондай қасиеті бар, кемшілігі бар. Егер сен соған дайын болатын болсаң, соған көнетін болсаң, иә, бір енді ниетің дұрыс болып, Алла разылығы үшін мен осы адаммен боламын деген ниетің болатын болса, Құдай біледі ниетіңе қарай сол нәрсені түзеп алатын шығарсың да. Ал егер енді бір Рашид пен Есет пен бұл жігітпен бір енді бұл осындай бір дөкейдің баласы қазір ішіп жүр, шегіп жүр, ойнап жүр, бірақ мен бір белгілі бір Рашид пен деп шығатын қыздар да бар да, мен қазір шығып аламын, сосын ажырасқаннан кейін мен осындай алимент аламын немесе осындай дүниені бөліп аламын дегенде ниетіңіз дұрыс болмайтын болса, сіз сонымен алысып өтесіз бәрібір. Ол сізбен ажырасып кеткеннен кейін де сол жігітпен алысып жұлысып өтетін боласыз да, өмір сондай болады. Өйткені көріп жатқанымыз, естіп жатқанымыз сондай. Ал енді жаңағыдай еркек әйел өзін бір неге арнаймын, соны түзеймін, бүтемін деген нәрсесі енді ол о баста негізі дұрыс емес ниетті, жалпы ниет дұрыс емес. Әйел адам егер сондай ниетпен осы еркекті мен адам боламын дейтін болса, ол сонымен өмір бойы алысып өтеді. Сондықтан керек жоқ, егер ондайға келіспей қой көріп. Онда пайғамбарымыз сайсам айтқандай, мінезі көркем, мінезі көркем. Сонда иманды жігітке тұрмысқа шыққан дұрыс дейсіз ғой. Өзіңіз таза болып, өзіңіздің көркем мінезі болып, қыз қылығымен дейді, қылықты болып тұрсаңыз сізді қалмайсыз ғой жерде. Енді қараңыз, сіз өзі біреу сізге бір әйел келіп, сізге ұрыс шығарса, сіз онымен ұрысасыз ба? Жоқ. Ұрыспайсыз. Еркек адам ең басты қасиеті әйелмен не әйелдің несіне түспеу дейді ғой. Әйелдің дәрежесіне түспеу. Не үшін ұрыспайсыз? Ұрыспау. Ол мен еркектігіме сын болады ғой. Еркектігіңізге сын болады, иә? Яғни ол ұрысу ол еркектікке жат нәрсе, иә? Енді қазіргі кезде жігіттер бар, жаңағы әйелдермен әйел сияқты болып ұрысып жататын сол жігіттерге міне еркекке сын екендігін маманымыздың өзі айтып жатыр, сондықтан да құлақ асайық. Одан кейін жалпы қазіргі кезде неше түрлі бағдарламалар көбейіп кетті ғой. Ол бағдарламалар елдің дамуына емес, керісінше кері кетуіне көмек беріп жатыр да. Халықтың бәрі көз алды сода, жаңағы дамуға, білім алуға талпынбайды, тек сол бағдарламаларды көреді, кішкентай балаға дейін көреді. Жас балалардан сұрасаң, сондай бағдарламалардың атын бәрін жатқа айтып береді. Мысалы, бір бағдарламалар бар, ер адамдар, әйел адамдар бәрі бір жерге отырып, сосын бір бірімен танысады, жаңағы өзінің жаңағы бір несін күтеді, үміткерін күтеді. Үміткерін күткеннен кейін жаңағы ана жерде отырып алып, үміткермен танысу жайына қалады. Ер адамдар мен әйел адамдар бір-бірімен қырқысып ұрысады. Осы бағдарламалар бізге қандай тәрбиелік мәні бар мысалы? Ол еркектігімізді өлтіріп жатқан жоқ па? Ол өте еркектікті өлтіретін бір мәселе ол бір бөлек. Екіншісі, қазір қарасаңыздар, сондай арзан кино, арзан күлкі, арзан бағдарламаның просмотрлары осындай тақырыптардан гөрі 1000 есе көп болады. Демек халықтың сұранысы сондай нәрсеге алып тұр деген сөзді. Арзан нәрсе ол өтіп жатыр адамдарға. Енді осыдан біле берсеңіз болады, ана халықтың несін сана деңгейі. Енді бұл жерде бір әркім өзі көріп отқан адам ойлауы мүмкін ғой, мынау кім өйтіп айтатындай дегендей ше. Бірақ егер сіз сол нәрсені қарап отырсаңыз, значит сіз сол деңгейде отырсыз деген нәрсе. Оны ренжудің керегі жоқ та. Бұл бірінші. Екінші, ондай бағдарламалар еркектікті түсіреді. Өйткені ол жерде отырған жігіттердің бәріне қазір ауыр тиіп кетуі мүмкін ғой. Ол өте еркек, жаңа әйел адаммен шапылдасып сол жерде ұрысып, сен бүйткенде сөйткен деген сияқты бір ең бір төмен, ең бір кішкентай шаблон, бір мынандай нәрсені сіздер сонша бір мәселе қылып отырсыздар ғой. Ол жерде отырып та мысалға да, енді болмайтын нәрсе үшін былай айтқанда қатты кетіп жатыр да адамдар. Соны енді шоу әрине, бұл жерде ақша жүріп жатқаннан ол нәрсеге біз араласа алмаймыз. Бірақ бұның мағынасы, бұның апаратын жолы өте мынандай сананың саяздығы. Екіншіден, бұны көріп отқан жастар деградацияға ұшырайды. Солай болады екен, солай жасауға болады екен, оказывается әйел мен еркек ұрысуға болады екен деген сияқты идея бар. Сосын біздерде мынандай жанр бар, иә, сіздерден бері келе жатыр дейді, осыны айтады. Мен оны кейін естігенде таңғалдым. Көбінде бізді үйретті ғой, үйге келген кезде жаңағы күйеуі ішіп келеді да, үйіне кірсе әйелінен қорқып тұрады, әйел жаңағы немен оқтаумен тұрады, немесе біздің кинолар бар да, сол немесе ана сахнада да, театрларда да соны көрсетеді, әйелінен қорқып тұрады, әйелінен жаңағы сұранып тұратын еркектер, немесе әйелдің бір денесін дәу қылып көрсетті, ер адамдың бір арын. Орыстарда ол тіпті қатты көрсетеді. Орыстарда мысалы күйеуі жұмыстан жаңағы командировкадан келсе, әйел любовникпен жүреді, любовник тығып қояды, сосын оны қызық күлкі қылып көрсетеді да бізге. Яғни бір өте еркектікке жаман әсер ететін күнәсі бір бөлек, ол өте бір сондай сұмырайлық нәрсені бізге сондай күлкілі әдемі қылып көрсетті. Көрсетуі арқылы біздің санамызға, біздің санамызға норма қылып көрсетті да. И біз сол жерде отырған жастарымыз үлкен 40-50-дегі кісілер шапалақ ұрып соған мәз болып күліп отырады да. Былай қарасаң, сен егер сен сол нәрсені өміріңде, құдай сақтасын, сен үйіңе келген кезде әйеліңмен басқа біреумен еркекпен жатса, ол деген өлім да. А бірақ соны бізге күлкі қылып көрсетеді да. Яғни сол арқылы біздің санамызға норма қылып жатыр. Тура сол сияқты жаңағы атын айта беруге болатын шығар, қалаулым деген программа ғой. Вот соны бізге ашық, яғни соны еркекпен
пен әйелдің шапылдасы болса сол жерде. Қалаулым деген атын өзгертіп тастады ғой. Өзгертіп тастады ма? Жалпы қалаулым деп таныдық қой. Біз үшін қалаулым болып қалады. Сол жердегі еркектердің енді сүйтіп шапылдасып бір-бірімен ұрсып, әйел адамның деңгейіне түсіп отыруы, әйел адамның еркектікке солай сөз қайтаруы, сөйлеуі, бәрі Başkanın mix bu oturup bir yerde bir öte bir kazakçılıkka da adamgerçilikke de dinde de çok nerseni alıp alıp bir-birine bulaşıqanda atqılap otur. Onu körip atqan jastar osılay boladı eken onda dep onu ömirde qoldanıp otur. Sonda bunun hiç qanday faydası yok. Bu kersinçe kazaqtı ulttı jalpı ulttı bulaşıqanda keri iterip atqan nerse. Öldürür. Öldürür. Sananı. Sananı. Jalpı osı turguda siz ne deysiz Hafiz? Ardaqta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü hadisinde aytat el hayau minel iman dedi. Ol degen sözün mağınası Uyat ol imandan dedi. Uyat iman iki bir nesi de. Uyat çoğu yerde iman çok olad, iman çoğu yerde uyat çok olad. Men öyle olsa, osı podcastımızın kordundısı, eğer kız gördün ba, közünde uyat bolsa, yerge qarap tursa, ol sen silap tursa, no men erkegim dep tursa, onu alu kerek. O men ömürün gül bolad da. Қалаулым қыздарын айтпа қой дейсің ба? Жоқ. Енді Аллах тағала оларды бізден де жақсы қылып қою мүмкін ғой ертең ақыретін. Жоқ, сондай болсын біз. Иә, бізден де жақсы. Жамандығынан ештеңеміз жоқ, тек қана сондай бір бағдарламалардың құрбаны болып жатыр да қатысушылардың өзі сол жердегі. Сондықтан да бұл ұлттық сананы өлтіретін мұндай нәрселерді көрмеуге шақырамыз. Керісінше дамытатын сондай бір подкаст қараңыздар немесе директ фильмдер қараңыздар. Мысалы қазір Оян Қазақ деген фильм шықты, иә, керемет. Қазақтың намысын көтеретін. Міне сондай фильмдерді көрсе құба-құп. Енді сіз аяқтап жіберіңіз. Иман ұят деген нәрсе екеуі бір нәрсе да. Жаңағы қызда ұяты бар деген сөз, ол қыздың иманды деген сөз де ол. Қашыңыз ол жүзінде сені құрметтесе, былай көз жерге қарап тұрса, ол ұзын көйлек киеді, бала шаңа тұрса, ана болады, елді өзінің аузына қарататындай, үйге келген кезде қонағын күтіп алатындай. Төлебидің келіні. Иә, сондай ана болады. Ал еркек адамға келетін болсақ, ол еркек адам намысты бір сөзді болу керек деп ойлаймын да. Кездесуге мына жерге кел деп өзі келіп, өзі 2 сағаттан келіп отыратын болса, ол қыздың өзі ойлану керек, мен бір сөзінде тұрмайтын, намыссыз, андай бір сөзіне жауап бере алмайтын адамға шықпай қояйын деген ол қыздың өзінде де ақыл болу керек шығар. А бірақ иман мен ұят ол екеуі бір нәрсе да. Соған біз ең маңызды қарайтын нәрсеміз. Соған біз қарау керекпіз, назар салу керекпіз. Енді яғни ер адам мен әйел адамның жалпы бір-бірімен бет жыртысуы ол қыздың ұятсыздығынан немесе ер адамның намыссыздығынан ғой. Біздің дінімізде, шариғатымызда зинақор әйелді алуға болады да. Ол не үшін алуға болады десе, егер ол тәубе еткен болса алуға болады да. Дұрыс алған болса, дұрыс алған түскен. Еркек адам оны алып отыр ғой. Мысалы, баяғыда сондай істеп қойғанын біледі. Бірақ алады. Алған кезде ертең бір үлкен ұрыс болған кезде, сен қалай келгенін білесің ба? Мен сені осындай екенін біліп тұрып алғам дейтін болса, ол еркек емес. Ол еркек емес ол. Қыз да қарау керек оған. Бір келісіп алу керек. Жаңа айттық қой, бірінші келісім шарты ортада. Мен де осындай айып болып қалды, бірақ мен шынайы тәубе еттім. Алла кешірсін, бұл нәрсені екінші қайталамаймын. Мен сізге дұрыс ана әйел боламын, балаларыңызға ана боламын дейтін болса, оны да алуға болады. Бірақ еркек моментті пайдаланбау керек та. Сен солай келдің, мен екінші әйел аламын. Сен солай келдің, қалай келгенін есінен шығарма дейтін болса, ол еркек өзінің дәрежесінде тұрған жоқ, ол просто сол нәрсені пайдаланып отыр. Қателігін, қателігін, кемшілігін өзінің мүддесіне қарай бұрып отыр. Ол нәрсе дұрыс емес. Қыз бен жігіт болса кездескен кезде шариғатымыз үш рет рұқсат берген ғой кездесуге. Сол уақытта шынайы ішіндегі нәрсені айту керек. Егер қателік жасап қойған болса, қателігін жігіт түсінетін болса, ертең оның бетіне баспайтындығын тұратын болса, сөзіне онда тұрмыс құра беруге болады деп ойлаймын. Енді осы тұста сөздің қорытындысы болсын, өзің жігіттерге және қыздарға айтатын қысқаша бір насихатың болсын, қандай нәрсе айтар едің? Өзің замандастарыңа, қазіргі інілерге. Атымды адам қойған соң қайтып надан болайын дейді ғой. Біздің бір ғалымымыз, ұстаздарымыздың бір сөзі бар да, қоғам бұдан жаман болса жаман болады дейді, бұдан ешқашан жақсы болмайды дейді. Ары қарай кете береді дейді. Бұдан кейін біз тек қана минусқа кетеміз. Ал Мадияр деген атқа Мадияр лайық болса, Хафиз деген атқа Хафиз лайық болса, одан артық адамилық жоқ деп ойлаймын. Адам деген атқа лайық. Иә, адамилық ол ең үлкен құндылық, ең үлкен байлық сол. Анаң қайда деген кезде ол кухняда емес, ол прямой эфир қосып қойып, ол билеп отыратын болса, ол әйел өзінің құндылығын жоғалтты да. А еркек те солай. Мен осы жерде бір оқиға айтып берейін. Бір жігіттер, бір намаз оқитын жігіттер прикол тастайды екен де, әр күні ұстап алады екен де. Құраннан маған темекі харам деген аят тауып берші дейді де. Құранда темекі харам деген аят жоқ. Ұстаз былай түсіндіреді түсінбейді, былай түсіндіреді түсінбейді. Енді анау аят айтып бер деп жатыр ғой. Иә, Құраннан алып келші деп. Иә, Құран алып келші деп жатыр.
Сөйтіп, ана кісі құптанға кетіп барады екен, жаңа жігіт топталып мазақ қылады, темекі деп шегіп қойып, анай. Құранда бар ма екен аят десе? Жаңа ұстаз айтады, "Не бұл түс көрдім" дейді, жаңа хайлулла абетте жоқтап қалған кезде, бұл түс көріп неге сатты дейді? Түсінде пайғамбар сәлем сахабалармен бірге жиылып тұр дейді. Сөйтіп Омар тұр, Әбу Бәкір тұр, бәрімен бірге тұр, пайғамбар сәлем темекіні бір құрады, деп шегіп тұр, айтып отыр дейді. Сахабалармен бірге. Же ана жігітке қойсаңшы, ол деген сіз не айтып отырсыз, астағфирулла. Пайғамбар сізден темекі шекпейді ғой деп айтады. Сен оған тіл тегізіп тұрсың ғой деп. Е, сен біздің пайғамбарымызға сен не айтып тұрсың сен дейді ғой. Сен көргенің басқа адам шығар дейді де. Сонда ұстаз айтады да, сендер өздерің сұрақтарыңа өздерің жауап беріңдер дейді де. Мұсылман адам бұндай болмау керек деп айтасыңдар. Бірақ сендер мұсылманшылыққа сын келтіріп, содан дәлел сұрайсыңдар. Мына бола ма, болмай ма деп. Енді пайғамбардың өзін елестете алмай тұрсаң, енді сен қалай дәлел сұрап тұрсың? Әбу Бәкірмен бірге темекі шегіп, Әбу Бәкір ана қандай болған еді деп айтып отырсың. Ол мүмкін емес қой. Мүмкін емес. Ал ол бізге жақсылықтың символы сол кісі. Ал осы айтпақшы болған нәрсем, еркек те қыз да өзіндегі ұятын, өзіндегі намысын сақтап қалса, әкесі жаңағы ағамыз дұрыс айтты. Басқа біреуді өзіне авторитет ұстап отыратын болса, ол әке бұл өмірде ол ештеңе істеген жоқ. Ал егер баласы әкесінен артық бір нәрсе істесе, ол бір нәрсе істеді. Ол үшін әке бірінші өзін таза ұстау керек. Руханиятын, темекісін, арағын, насыбайын, боқтауын ол тиылса, баласы да сол нәрсеге қарап өседі. Яғни әке алдыңғы дөңгелек қайда жүрсе, мысалы қарады, қазір TikTok-та әкелер билік та бұлай. Стрим ойнайды. 1000 лайкі бар да, баласы да мен 1000000 лайк жинаймын дейді. Әкенің де озан дейді да. Әкенің жақсылық жағынан озу керек еді. Бір ғалымның сөзі бар. Жақсылықта жарысу керек. Иә, бір ғалымның сөзі бар. Сен әкеңнен дейді да, косяк жағынан никак өз алмайсың дейді да. Әкең рекорд қойып тастаған уже, потолоктың бәрін қойып тастаған ол кісі. Никак ол рекордты сен бұза алмайсың, сен жақсылықтан бұза аласың дейді да. Әкең боқтаған, сен боқтамасаң болады. Әкең ішкен, сен ішпесең болады. Әкең шеккен, сен шекпесең болады. Әкең насыбай атқан, сен насыбай атпасаң болады. Болады, а бірақ сен әкең төбелескен, сен бір дұрма. Иә. Әкең құр тепкенін, ұрған тауықтың жұмыртқасын ұмырлағанын мақтанады да. А сен одан жақсылық жасағанын мақтан. Кірмейді отырғанмен мақтан біреулер баласына. Иә. Сол нәрсені сен істейтін болсаң, сен бұл өмірде бір жетістікке жеткен адамсың да. Мен өзім еркектерге, бауырларымызға, достарымызға, үйленбеген, үйленген бауырларымызға намысты болуға, қайратты болуға және ата-анасын сыйлауға, ата-анасын бірінші орынға қоюларын сұраймын. Жаңа сөзімнің басында айттым мен, еркек адам үйінде кім болса, көшеде ол негізі сол. Ол просто маска киіп шығатын болса, ол бәрі білініп қалады. Жасандылық ол көрініп тұрады. Ал үйінде намысты бар адам, үйінде құрметі бар адам, ол көшеде де құрметті сыйлы болып жүреді. Мен бір сөзім бар да, ата-анасынан рахмет алған перзент ешқашан елден қарғыс алмайды да. Ата-анасынан қарғыс алған перзент ешқашан елден алғыс алмайды да. Дұрыс айтасыз. Ал сен ата-анаңның алдында құрметті бала болсаң, ей Мадияр ұлым, сен сияқты перзентпен тәрбиелегеніме мен мақтанамын дейтін болса, сен түрің жаман болсын, 100,000 теңге айлыққа жұмыс істе, сен анау патшаның қызы болсын, жақсы көріп ұнатып қалса, саған тиеді да. Өйткені сондай разылық алған перзентсің да. А сен ата-анаңды күйдіріп жүрген, ойнанып жүрген, темекі шегіп ұсталып қалған, насыбай шегіп ұсталып қалған сондай бір косячник біреусің да, бірақ сыртта жасандылықпен жүрсің да, өте мен жақсы адам болуға әрекет жасаватын, бүйтіп жатын дейсің да, өзің сияқты жасанды бір қыз жолығады да. Екі өтірікші бір біріне жолығады да, өтірік өмір басталады ары қарай. Өтірікшілер туылады одан. Дұрыс айтасыз. Шынайы емес. Қоғамда Мұхаммед жан ағамыз бар, Ардақ Назаров ағамыз бар. Ойлайсың ба, ол ата-анасын қарғысын алған, ата-анасын күйдірген, ата-анасы атаңа мың нәлет деп айтқан, ойламайсың? Себебі анау алдында ол адамның бір жаман нәрсе істеудің өзіне ұяласың. Мен Абдуғаппар Сыман ұстазымыздың медресесінде оқыдым да. Бұл сөздерді не үшін айтып жатырмын? Тестостерон ең көп адам меніңше Абдуғаппарда шығар. Себебі қараңыз. Мен 5 жыл оқыдым Сарыағаш медресесінде оқыдым. Сарыағаш медресесінде 10,000 адам мешіт ашылған да. Абдуғаппар ұстаз отырады. Өзі орындығы бар отыратын. Қонақтар келіп кетеді. Сол кезде қыздар көшеде кетіп барған қыздар сұрайды. Ұстаз Абдуғаппар медресесінде отырма деп сұрайды да. Егер Абдуғаппар мешітте отырса, ол шалбар киген қыздар кірмейді. Себебі шалбар киіп кірудің өзі ұялады. Шалбар киіп кірудің өзіне ол ұялады. Ал сіз бен біздің көзіміздің алдында былай да шалбар киіп алып, футболка киіп алып былай өтетіндер бар да, ол намыссыздық бірінші еркектің өзінде. Өзінде. А сен қашан өзіңді түзейсің, қыздар сенің алдында мындай жаман нәрсе істеуге ұялады да. Ана бір сөз бар қазақта, осы жерде айта кетейін. Бір еркек көзін тиса, 10 қыз етегін жияды дейді. Мысалы. Сол тестостерон ең көп адам, мен ойлаймын, Абдуғаппар ұстаз шығар. Себебі қыздар бар ғой, көзіне көрінбейтін еді Абдуғаппар ұстаздың. Алла рахмын алсын. Алла рахмын алсын. Сондай бір адамдардың
қызметін жасайтын, елге пайдасы тиетін азамат болуымыз Алла баршамызға нәсіп етсін. Алла разы болсын сіздерге. Енді Қуаныш Мырзаға осы жерде. Қуаныш Мырза, жаңа тестостерон ең көп адам Абдулғапар ұстаз болу мүмкін деді. Яғни деп ойлаймын деді. Ол кісінің көзіне қыздар шалбармен, қысқа етекпен жүрмейді деді. Яғни бұл жерден шығатын тұжырым әйелдер тестостероны бар мықты еркек сезеді. Жаңа гормональный фон деп айтып қой, қорындылар бір күшті айтып жіберсең. Иш шығады деп айтып отырық, феромон деп айтып отырған сияқты, ол еркек адамнан да білінеді де ол нәрсе. Енді бұны ғылыммен айтқан кезде, ғылым тілімен айтқанда феромон дейміз, иш деп жар не айтқанда, қазақтың тілімен айтсақ, мысығы, мысы басады да адамның. Яғни адам соған лайықты, оның алдында сен сол адамның қойған шекарасымен жүресің де. Сол адам қалай өзін көрсетеді, сен одан асып кете алмайсың. Сен Абдулғапар ұстазым арқылы алдына шығып, басқа да айқайлап сөйлеп, немесе жаңағыдай вызывающий бір киіммен шыға алмайсың. Өйткені ол кісінің намысы, ол кісінің шекарасы сондай еді. Демек, еркек адам егер сөз өтпей жатса, үйде еркек адамның қадыры болмай жатса, немесе жігіт кезінде де бір шауып кете алмай, жаңағыдай бір істі бастап кете алмай жатқан нәрсе, ол сен еркек адамның, яғни ол енді ғылыми айтқанда тестостеронның төмендігі болатын болса, рухани айтатын болсақ, сен өзің намысың, жаңағыдай батырлығың, батылдығыңның төмендігінен, яғни өзіңнің бір рухани әлсіздігіңнен болады. Сондықтан қысқаша қыздарға, еркектерге не айтып кетсеңіз, насихат? Қысқаша енді руханияттың бәрін мына бауырым өте толықтырып айтып кетті. Сондықтан бізге факт керек дейді ғой, енді бізге істе деген нәрсе болатын болса, иә. Қазіргі жастарға, біздің тура біздің қоғамда бізді көріп отырған, осы подкаст көретін жастарға айтарым. Үйлену ол үлкен ұлы жақсы мақсат. Дұрыс ол болу керек, бәрімізде дұрыс адамды кездестіруге ниет қылу керек, амал әрекет қылу керек, өзіміз дұрыс болу керек. Бұл бір болғанмен, екінші мәселе бұл тоқтайтын бір жер емес та үйлену деген нәрсе. Оның артында үйленгеннен кейін де ең болмағанда сенің отбасың бір үлкен бір отбасы болсын деген, үлкен бір елге әулет болсын, елге сол сенен шыққан ұрпақ елге, дінге, ұлтқа қызмет ететін бір адам болсын деген мақсат болсын ең болмағанда. Ал одан кейінгі үлкен мақсат әрине бізде еркек адам, еркек ретінде ол түздің адам болғаннан кейін елге қызмет ету керек, жаңағыдай төрт дейді ғой, топ дейді ғой, жаңағы төрт еркектің жоғарғысындағы еркек болуға әрбір ер азамат өзі талпыну керек. Өйткені Құдай бізге сондай мүмкіндікті берді, еркек қып жаратты, бойымызға күш қуат берді. 12 жүйіміз сау, бірақ біздің бір әйелді аңдып, немесе бір қыз, бір күйеуін аңдып өмір сүріп, сол бір отбасында ғана шектеліп қалу, ол адамдыққа да сын деп ойлаймын. Ол бір Құдайдың берген потенциалын да өмірінде дұрыс пайдаланбаған, яғни қадіріне жете алмаған деп ойлаймын. Сондықтан Құдай бәрімізге ақыл бергеннен кейін сол ақылды қосу керек. Осындай пайдалы дүниелерді тыңдап, пайдалы адамдармен араласуға тырысып, Құдай қаласа, екі дүниеде де жүздеріміз жарық болу қала нәсіп етсін бәрімізге. Көп-көп рахмет қонақтарымызға. Алла разы болсын. Осылай келіп, осы тақырыпты көтеріп, елге пайдалы, қазір жастарға үлгі болып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Істеріңіз ары қарай дами берсін. Алла қаласа, рухани жағынан да, дүниеуи жағынан да тек жетістікке жетіңіздер деп айтқым келеді. Алланың назарында болыңыздар. Енді бауырлар, осы подкастты соңына дейін көрген болсаңыз, сіз шынымен де бақытты еркексіз және бақытты қызсыз. Өйткені сіз бүгін еш жерден алынбаған көптеген білімдеріңізді, немесе сіз басқа тілде түсінбей жүрген нәрселеріңізді бүгінгі подкаст арқылы түсіне алдыңыздар деп ойлаймын. Алла қаласа, бұл каналға тіркеліп, одан соң лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бүгін кімнің қандай сабақ алғандығын пікірлеріңізден байқайтын болайық. Сол пікірге сіз өзіңізге ұнаған керемет нәрсені жазып кетсеңіз болады. Алла разы болсын, көп-көп рахмет. Рахмет. Алла разы болсын.